Allah'a, alemlerden Rabbısına, Rahman'a, Rahim'e, sot gününün iyisine, sağan gana kılçılık kılamız. Hem senin gana jardım tilemiz, biz de tora jolmen jürgüzü gör, nıgmetke bölügen kuldarımın jolmen, aşuğa uşırağandardın, hem adasqandardın emes. Euzu billahi mineşşeytanirracim, ve laqad halaqnal insana. Jalpı Allah Ta'ala bizge özünü tanıtıp atır ayattın basında. Arasında adamdı biz jarattık deydi. Sen meniksin deyip atır Allah Ta'ala. Adamdı biz jarattık. Sen meniksin deyip toluq. Anau, ananın kırsağında, jatırında, nutfa. Oruk kezinden bastıp, ölütün künüme deyin. Ölüm sattın dedi. Ölgenden keyin de sen toluq menin ömrimdesin deydi. Menin bakılağımdasın, sen şık ketemeysin deydi. Sen bütün dey, menin bakılağımdasın deyip atır. Men seni jarattım, men seni jaksı bilem deydi. Sosun Allah Ta'ala bir jayında ne bilet degen kezde özünün bilimin tanıstırıp atır koy, adamın akılı tüsünsün dep. Ütken biz oylamay jürgen boluğumuz ukun bu jayında. Özümüzden özümüz jürüp, Allah Ta'ala köp nerseni bilmeytin şağar dep oylap jürümüz ukun. Sonda Allah Ta'ala bilimin tanıstırat. Senin anau söyleyip jürgeninde aytpay ak koyayın deydi. Senin istep jürgeninde aytpay ak koyayın deydi. Senin minezinde aytpay ak koyayın deydi. Qarasır. Senin ne istep, ne koyup jürgeninde aytpay ak koyayın. Men sen әлі істемей тұрған. Qarasır. Әлі істемеген көкірегіңдегі ойыңа дейін білем дейді. Qarasır. Әлі ой, әлі іс сыртқа шыққан жоқ, сөз арқылы да шыққан жоқ, іс арқылы да шыққан жоқ та, мен соны білем дейді. Не қараңыздар, «Вана әлемі мә туасуесу бекі нәпсі ху». Нәпсіңнің, адамға нәпсісінің, мына көңіліңнің не сыбырлап жатқанын мен білем дейді. Әрбір адамның көңілі өзінде бір нәрсені сыбырлайды ғой, бірақ жанындағы адам білмейді, оның көңілінде не болып жатқанын да. Бірақ мен білем дейді да сенің көңілің деген нәрсені. Сосын бұл нәрсені қараңыздар, нәпсісінің сыбырлағаны деп баяндайды да бізге. Яғни нәпсінің сыбырлап жатқанынан байқамасаң болмайды деп отыр. Оның әр бір сыбырлап жатқан нәрсесі жақсы емес дейді негізі. Сол үшін айтып отыр. Сол үшін нәпсінің, ішіңіздегі өзіңіздің нәпсіңіз, көңіліңіздің сізге сыбырлап жатқан ойы, ойы. Соны уәсвәс деп атап отыр ғой нәрсе аятта. Ва нағламу мә туасуису бихи нәпсуху. Көрсе, уәсвәс деген нәрсе жақсы нәрсе емес қой. Ол бір жаман ой келе жатыр деген сөз ғой. Сонда сенің ішінде сен ойлап жүрсің көңіліңдегі нәрсені істеген кезде бір керемет нәрсе істеп жүрмін деп. Сен көңіліңдегі дұшпаныңның айтқанын істеп жүрсің ғой дейді көбіне. Көңіліңді дұшпаның екенін көрсетіп отыр Алла Тағала. Қарас. Сенің нәпсің дұшпан екендігін көрсетіп отыр да Алла нәрсе. Сен сақ бол дейді. Әрбір келіп тұр деген нәрсені тіліңмен, ісіңмен сыртқа шығара берме дейді. Мен білемін дейді нәпсіңнің не сыбырлап жатқанын. Сенің көкірегіңде қандай ой болып жатқанын мен білемін деп отыр да. Ва нахну ақрабу илейхи мин хаблил варид. Жалпы біз адамға дейді, Алла Тағала өзінің білімін айтып отыр. Және өзінің әмірі. Ол қаласа болды, жүзеге аса қалады. Алланың білімі әмірі саған дейді. Күре тамырыңнан да жақын дейді менің қарасыр. Сенің күре тамырыңнан да жақынмын дейді мен. Сондай ақ сенің күре тамырыңнан да жақын екі періште бар дейді. Келесі аятта келеді оны. Екі періштені сөйлейді Алла Тағала. Міне осы бірінші аятқа біз тоқталып өтейік. Бірінші аят қандай нәрсені үйретіп жатыр бізге? Сөйлемей тұрып, істемей тұрып, ойыңды бақылауды үйрен дейді. Өйткені сенің ойыңды Алла Тағала әрдайым бақылауда. Содан ғұламалар әл-мұрақаба деген қасиетті сөйлейді. Мына тақуалық деген сөз бар мысалы. Аллаға деген махаббат, Аллаға деген тақуалық, Алладан сескену, Алладан имену, Алладан ұялу. Осындай әдемі тақырыптар бар. Осылардың ешқайсысы жүректе тұрақтай алмайды, орнығалмайды, егер мұрақаба деген қасиет болмаса.
Murokaba деген қасиет өзіміздің тілде айтқанда, бұл Аллаһ Тағаланың бақылап тұрғандығын сезіну. Аллаһ Тағаланың бақылап тұрғанын сезініңіз. Аллаһ Тағаланың бақылауын сезініңіз. Бұл екі жақтан жүзеге асады. Аллаһ Тағала бақылап тұр сізді. Ананың құрсағында жаратылып бастағаннан бақылауда сізді. Ол бақылау тұрақты. Бірақ біз осы бақылаудың тұрақты екендігін есімізден шығарып алдық. Міне осы бақылауды біз сезіну керекпіз де. Бұны сезінбесек, біз жақсы қасиеттерге қол жеткізе алмаймыз ешқашан. Өйткені ішкі дүние деген нәрсе өте қиын да. Сондықтан мына сахабалардың өзін тәрбиелегенде, Аллаһ Тағала мысалы мынандай бір аяттар түсірген Бақара сүресінде. Әузу биллахи минаш шайтанир раджим. Лиллахи ма фи самавати ва ма фил ард. Жалпы аспандағы нәрселерде, жердегі нәрселерде Алланыкы. Сосын айтады: "Ва ин тубду ма фи анфусикум қазір". Мына жандарыңдағы, іштеріңдегі нәрсені сыртқа шығарасыңдар ма? Ау тухфуху қазір. Немесе жасырып қаласың ба ішіңде? Юхасибукум бихиллах деген аят түсіреді әуелде. Мен сол үшін де есеп аламын сенен деген ғой, қараңыз. Ішіңдегі ойыңа дейін есеп аламын мен сенен деген Аллаһ әуелдегі аятта. Сосын не болады нәтижесі деген кезде? Есептің нәтижесі не дегенде? Фаяғфиру лимай яша. Кімді қаласа кешіреді дейді. Ваюазибу май яша. Кімді қаласа азаптап жібереді дейді. Қараңыз, осындай нәрсемен бастайды да тәрбиені. Аллаһу аля кулли шайин қадир. Біліңдер, Алланың құдіреті әр нәрсеге жетеді. Егер көңіліңде бір нәрсе маған ұнамаса, мен азаптап жіберуім де мүмкін дейді сені. Сыртқа шықпай жатып ол нәрсе. Сол кезде сахабалардың бәрі келіп, я Аллаһтың елшісі, біз Алла Тағаланың бізге бұйырған намазын оқы деді, оқып жатырмыз. Оразасын ұста деді, ұстап жатырмыз. Қажылығын істе деді, істе деп жатырмыз. Алла жолында күрес деді, жаугершілік заман күресіп жатырмыз. Біз шамамыз келген нәрселерді істеп жатырмыз. Мына көңілге жаман ой кіріп кетпеу деген нәрсе қолдан келмейді екен, я Аллаһтың елшісі. Ой деген нәрсеге бұл қолымыздан келмейді біздің. Неге осындай немен келеді? Сол кезде пайғамбарымыздың да тәрбиесін қараңыз. Сонда сендер Алла Тағаладан аят түскеннен кейін сендер маған ана Мұсаның қауымы айтқандай самиғна ва асойна, естідік те істемейміз демекшісіңдер ма дейді. Қараңыз, тәрбие қалай басталып жатыр да? Ол сахабалар қорқып жатыр ғой Алла Тағаладан. Қорқып айтып жатыр ғой оны. Сендер естідік те бойысындық дей салсаңдар дейді. Қараңыздар, тәрбиені қалай үйретеді? Сонда сахабалар естідік те бойысындық дейді. Болды, енді өзгерте алмаймыз Алланың әмірін. Болды, енді Алла Тағала солай шешсе онда солай бітті. Енді сақ болу керек өте. Естідік те бойысындық дегеннен кейін содан жаңа келесі аяттар түседі ғой. Ол аяттарды өздеріңіз көптеріңіз білесіздер. Әмәнір расулу, Бақара сүресінің соңындағы әмәнір расулу деп басылады ғой жаңағы. Бима унзила илейхи вал муминун, елші де иман келтіргендер де иман келтірді, жаңа өздеріне түскен нәрсеге Раббыларынан барлығы иман келтірді, Аллаға да періштелеріне де кітаптарына да елшілеріне де. Ла нуфаррику байна ахади минкум, ешбір елшінің арасын бөліп жармаймыз біз. Мынау елші былай жақсы, мынау елші жаман, мынаған ереміз, мынаған ермейміз деген нәрсе жасамаймыз біз. Сосын мына сөздері, сол сөздерін түсіреді Алла Тағала. Уа қолу, осы жаңағы аят түскен кезде бұлар айтты дейді. Уа қолу самиғна уа атағна, естідік те бойұсындық деп. Қандай әдемі қасиет та мұсылмандағы. Ғуфранака раббана, Раббымыз кешірші бізді сол көңілімізде кетіп қалып жатқан қателіктер үшін. Уа илайкал масир, сөзсіз біз сен жаққа қарай қайтамыз деген. Осы нәрсеге келісе салған сол еді. Жаңа сахабалардың Алла Тағаладан қорқып естідік те бойұсындық онда деп келісе салғаны сол еді. Үкімді жеңілдетеді Алла Тағала. Алла Тағала әрбір жанға шамасы келетін нәрсені ғана жүктейді, шамасы келмейтін нәрсені жүктемейді. Алла Тағала маған рұқсатын білдіріп менің үмбетімнен мына нәрсені күнәға жазбайтын болды дейді. Дүниесіне келіп кетіп жатқан ойларды
жаңа көңіліңе келіп атқан ойлар, көңіліңнің қалаған нәрселері мына жақта тұр әлі. Соны күнәға жазбаймын деп айтты дейді. Тек егер өзі сол көңілді тілі арқылы шығарып жібермесе дейді. Мәләм тукаллим сөйлеп жібермесе, ау тағмал не ісімен соны шығарып жібермесе. Көрдіңіз ғой. Мысалы бір жаңағы кетіп баратқан кезде адам біздің біреуіміз кетіп баратып, ана жерден бір бөтен бір әйел көрініп қап, сөйтіп көңілге бірдеңке жүгіріп кетуі мүмкін. Сөйтіп егер сөз шығып кетсе, мынау не деген деген, сол кезде бірақ жазылады екен ол. Егер сол сөз шықпаса, онда сіз жеңдіңіз деп аталады. Жеңдіңіз оны, қуып жібердіңіз деп аталады екен. Шығып кетсе, көрдіңіз ба, онда жазылып қояды екен де. Содан жаңағы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисіл құдсиде Аллах тағала айтады. Қала Аллаху азза ва жалла, Аллах тағала айтады. Мен хамма би сайиатин. Кімде кім бір жаман істі көңілі қаласа дейді. Хамма деген көңілі қаласа. Бір жаман істі көңілі қалады дейді оны. Мына жақта тұр. Істесен мекен деп тұр әлі. Сонда Аллах тағала айтады екен періштелерге, жаңа екі періштеге, фала тактубуха алейхи. Оны құлыма жазбаңдар. Оны құлыма жазбаңдар. Фаин амиля. Егер де істеп қойса, көңіліне басында келді ғой, соны жазбай қоя тұрыңдар. Егер де істеп қойса, фактубуха сайятан, бір жаман іс істеді деп жазыңдар дейді екен. Көрдіңіз ғой, көңілде тұрған кезде әлі жазылмайды. Ал жақсылықтың айырмашылығын қараңыз енді, Алланың рахымын қараңыздар. Мен хамма би хасана, әкімде кім бір жақсы іске көңілі кетсе, әлі істеген жоқ, фактубуха хасана дейді. Бір жақсылықты жазып жіберіңдер дейді бірден. Әлі істелмеген де, фаин амилаха, ал егер де оны істесе, фактубуха ашырын, онда 10 жақсылық жасады деп жазыңдар дейді. Бұл минимальный 10. Одан кейін ықылас Алла тағала бақылайды, 700-ге дейін кетуі мүмкін. Одан кейін есепсіз кетуі мүмкін ол. Бұл сіз бен Алланың алдындағы халіңізге байланысты болады да. Міне сондықтан жаңағындай жағдайлар, бірінші ой көңіл қалауы, адам онсыз өмір сүре алмайды. Ол мына жақта бірдеңке болады екен. Айналада неше түрлі нәрсе болғаннан кейін сол үшін Аллах тағала қағиданы былай қойған. Ауузу биллахи минаш-шайтанир-раджим. Нур сүресінде айтады. Құл лил муъминина. Айт мумин ерлерге. Яғни біздерге. Мумин ерлерге айт. Яғудду мин абсарихим. Көздеріне бөтен нәрсе көрінген кезде, арам бөтен нәрсе көрінген кезде түсірсін дейді көздерін. Мен бақылап тұрмын ғой дейді. Кім не істеп жатыр білемін дейді. Көрдіңіз ба? Көзге бір рет көрініп қалу ол болады, заңды дейді пайғамбар салса. Өйткені сен ойламаған жерден көрініп қалды бір нәрсе. Сосын жаңағы екінші рет қарайғыңыз келген кезде айт иман келтірген құлдарыма дейді. Мүминдерге айт яғудду көздерін түсірсін дейді. Қарамасын дейді да. وَيَحْفَظُ فُرُوجَهُمْ. Сосын көздің мына харам нәрсе деген Алла тағала істің басы неден басталатыны, сосын іс немен аяқталатынын білдіріп отыр да мына аятта әдеппен. Қарасаңыз, көздерін түсірсін және мүшелерін қорғасын дейді. Көз бен мүшені байланыстырып отыр да, көз сақталмаса мүшеге маза болмайды. Қарасаңыз, мүше оны не растап тынады, не әйтеуір оны сондай нәрсе ол. Не тоқтап тынады Алла тағаланың рахымымен. Сонда жаңа көз Алла тағала күшті сол жаққа жасап отыр ғой. Көзің тиіп жүр дейді. Көзіңді тыйсын деп айт иман келтірген құлдарыма және ұятты мүшелерін сақтасын дейді. Неге бұлай айтып отырмын дейді Алла тағала? Залика әскәләхум. Өйткені сендердің тақуалықтарыңның, имандарыңның сақталуына ең таза жол сол дейді. Егер оны істемесеңдер жаңағы айтқанымды сақтай алмайсыңдар дейді онда. Неге? Өйткені мен білемін дейді. Неге мен бұлай айтып отырмын дейді. Неге бұлай айтып отырмын дейді. Көздеріңді тыйыңдар, жаңағы мүшелеріңді тыйыңдар, көздеріңді жаңағы төмен түсіріңдер деп. Өйткені инна аллаха хабирун бима яснаун. Өйткені Аллах тағала біледі бұл мүминдердің не істеп жүргенін дейді. Көрдіңіз ба? Тәрбиелегім келеді дейді мен.
kıymayım deydi onu başka nersege. Sol için közünde tiş deyip atırım deydi. Allah Ta'ala sizge mahabbat kalasa, sosun sol mahabbatta sizde özü kalağınday körgüsü geledi. Yani közünüzde, közünüz canında bir nersi körüngen kezde, ol Allah Ta'ala'nın sınağı ol, ondan kutulmaysın. Bırak sözünüzde közünüzde tiğen kezde, onun sizge deyip mahabbata, sündünüz mü? Kanday da o. Осылай сақталады ғой бүкіл нәрсе. Ең басты мәселе әрбір істе отырған жеріңде Алла Тағалаға ұнау ғой, кетіп баратқан жеріңде Аллаға деген ұнауды, Алланың назарын жоғалтып алмауды. Сол үшін айтып отыр. Сосын мына қағиданы келеді. Жалғыз ерлер емес дейді. Бұндай нәрсемен жаңағы ұрынып қалуы мүмкін. Әйелдер де ұрынып қалады бұндай нәрсеге. Сондықтан ей пайғамбар салсырмайды. Уа куллил муъминат. İman keltirgen әйелдерге de айт дейді. Міне, көрдіңіз ғой, екі жақта да бар екен бұл нәрсе. İman keltirgen әйелдерге de айт яғдудна мин абсорихинна. Ана көздерін тыйсын дейді. Бөтен ерлерді көрген кезде. Ва яхфазна фуруджахунна. Және де ұятты жерлерін сақтасын дейді оларда. Ва ла юбдина зинатахунна илля ма захара минха. Сондай-ақ әйел затын Аллах Тағала жаратқан кезде өзіңіз жалпы әйелдің затын, әйел затын өзі сұлулық әшеке қылып жаратқан екен өзі. Міне сол зейнеттерін көрсетпесін дейді. Мен ашуға рұқсат еткен жерлерінен басқасын. Түсіндіңіз ба? Сосын айтады, әйелдерге байланысты көп нәрсе айтады, өйткені қозғаушы күш сол екен негізі қоғамда. Жаңағы нәрсе қозғап жүретін де. Соқтан оларға қарап тұрсаңыз аят көп сөзіліп отыр қазір. Оларға сосын айтты дейді: "Уа ядрибна бихумурихинна аля джуюбихинна". Мынау жаңағы аяттар түскенге дейін әйел кісілерде өзімізде ауылдағы сияқты мына жерде кеуде ашық тұрады ғой былай. Мынаны джуюб деп атайды. Джуюб деп атайды да бүйтіп ашық тұратын нәрсені. Сосын олар орамалды таққан кезде арт жағына тағатын. Біздікілер өзіміздегісі арт жағымызға тағамыз бүйтіп. Бірақ мына жақта ашық тұрады. Сосын Алла Тағала жаңа аят түсіреді, айт оларға, салсын ана орамалларын тек қана арқа жағын емес, алдындағы ойықтарын да жапсын дейді. Де аятта. Көрдіңіз бе? Ана еркектің көзін әкететін жақтардың бәрін жабыңдар деп отыр ғой. Аяңдар ана еркектерді деп отыр ана. Міне. Бұлар еркек болғанмен әрбір адам әлсіз жаралған. Көмектесіңдер аналарға. Қарайтын нәрсе қалдырмаңдар деп тұр ғой жалпы. Сондай мағынада соны айтып отыр. Жапсын анам деп отыр да. Сулала юбдина зинатахунна. Өздерінің әшеке рұқсат етілетін ашылатын жерлері, шаш мысалы дегендей, мынау білектері былай. Мынау сән деп отыр аталы бұны. Құрып әйел затына қалайшы, мынау сәндерің дейді сендердің. Әркімге көрсетпе дейді ана. Қараңыз қалай. Бұны көрсетіндер тек қана иллали бағулатихинна күйеулеріңе, ау абайи бағулатихинна күйеулеріңнің жаңағы өздерінің әкелеріңе, немесе жаңағы абайи бағулатихинна күйеулерің қайынаталарыңа, міне ау абнаихинна балаларын көре берсін бұл түрлеріңде, ау абнай ихванихинна жаңағы бауырларыңның балалары көре берсін, аға інілеріңнің, ау бәни ахауатихинна жаңа әпке қарын сіңілдерінің балалары көре берсін. Заңды қойып беріп отыр да тағы түгелін осы нәрселердің бәрін. Өз бауырларың, әпкелерің, қарындастарың, уа ау ниса ихинна өздерің араласып жүрген әйелдер, дін жолында жаңағыда өздерінің туысқан әйелдерінің арасында ашыла берсін дейді. Ау итфли лазина лам ясхару аля ауратин ниса. Сондай ақ әуреттің не екенін танымайтын баланың көзінше де бола береді дейді. Аятта түгел нәрсені реттеп берген. Сосын бір нәрсені тағы баяндайды. Жаңа үстіңгі орамалдан бір келді, ана орамалды омырауларындағы елерін жапсын деді ғой. Сөйтіп ол былай болып кетті да. Түсіндіңіз ба? Одан кейін айтады: "Валя ядрибна би арджулихин", ана аяқтарымен ұрмасын дейді жүрген кезде. Ана аяқтар деген ол кездерде колокольчик болатын. Түсіндіңіз ба? Қазір сондай бір аяқ киім жүрген кезде денеңіздің қозғайтын. Солай қозғап жүреді. Ол қозғалуды не дейді Алла Тағала? Әдеппен сөйлеп отыр. Аяқтарымен ұрмасын, лиюалама, білініп қалу үшін анау жерде тұрған еркектерге.
Жалпы бул нерсени айтып аткан себебим дейт, эй эркектер, эй айелдер, ватубу илаллахи жамиган. Жалпы осы карау, карамау, бир-бириңге жаңагы нелериңди көрсөтпөө тургусунан дейди. Түгөлдөрүң тәубага бирдей келип керексиңдер дейт. Барлыктарың, айелдерің, еркектерің қосылып бірге тәубаға келмесеңдер осы мәселеде, жаңағы аяттағы байланысты мәселеде, сол кезде ғана сендер табысқа жетесіңдер дейді. Ал оған дейін енді шыдаңдар, күресіңдер, көрсетіңдер иманның адам екендеріңді деп отыр ғой. Ықыласты құл деген нәрсе бар, құрметті жамағат. Ықыласына, Алланың ықыласына бөленген деген нәрсе бар да. Алланың ықыласына бөленген деген сөз Алланың бақылауын сезетін адам. Алланың бақылап тұрғанын істің басында сезетін адам. Ихсан деген нәрсе бар ғой, пайғамбарымыз салсам айтқан, "Алихсану ан тағбудаллаха кааннака тароху". Ихсан дегеніміз сен Алла Тағаланы көріп тұрғандай құлшылық қылуың. فَإِنْ لَمْ تَكُنْ تَرَوْهُ فَإِنَّهُ يَرَوْكُ. İhsanның бірінші дәрежесі Алла Тағаланы көріп тұрғандай құлшылық қылуың. İhsanның екінші дәрежесі төменгі. Егер сен оны көре алмасаң, ол сені көріп тұрғаны есіңнен шықпасын деп отырды. Сонда бірінші дәрежесіне қалай қол жеткіземіз? Бұны қалай істеу керек деген кезде істің басында іс басталмай тұрып бақылау сезіліп отса, онда бұл ихсанның сол жоғарғы дәрежесіне қарай бастап атқан жолы Алла Тағаланың. Егер де біраз уақыттардан кейін бақылау сезіліп атсақ, ол жаңағы екінші дәрежесіне қарай. Түсіндіңіз ғой? Инна ллазина қалу раббуна Аллах. Сөзсіз біздің Раббымыз Алла дегендер. Сумма стақому. Сосын дүзу тұрғандар. Дүзу тұрғандар деген нәрседе, құрметті жамағат, осы мұроқаба деген сифатпен біз айналыспайынша, біз дүзуліктің не екенін дәл дұрыс білмейміз әлі біз. Біз өзімізді көп істеп жүрген нәрсемізді дүзу деп те жүрміз да. Сөз бе? Бірақ қашан мұроқаба деген өзің Алланың бақылауын сезу деген нәрсемен жұмыс істей бастайсыз, сол кезде сіз білесіз, дүзулік деген өзі не екенін да. Мен мынаны дүзулік деп жүрсем, мынау мүлде басқа нәрсе екен ғой деген. Осылай Алла Тағала өзі қалаған құлдарын жаңағы алып шыға береді. Қараңғылықтардан нұрға қарайды. Сол жаңағы Раббымыз Алла деп, сосын дүзу болғандарға дейді, татаназзалу алейхимул малаика, оларға өлім сәтінде періштелер кеп түседі де, әлла тахофу деп айтады дейді. Қорықпаңдар, қараңыздар қандай нәрсе. Қорықпаңдар, уала тахзану, қайғырмаңдар, ва абширу бил жанна, жәннатпен сүйіншіленіңдер. Әлләти күнтім туғадуын, өздеріңе өмір бақи уәде етіліп келген, егер жақсылық істейтін болсаңдар жәннат деп келген да. Сосын мына сөзді айтады екен, нахну аулияукум фил хаяти дунья ва фил ахира. Біз сендердің достарыңбыз, нағыз. Сендер бізді көрген жоқсыңдар, бүгін көріп тұрсыңдар деп отыр ғой. Нағыз достарың біз едік сендердің дүниеде де, міне ақыретте де сендердің достарың біз боламыз дейді. وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنْفُسُكُمْ. Ана жәннатта сендердің жандарың не қаласа сол болады. وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ. Ана жәннаттың ішінде қалау деген нәрсе бір екен, құрметті жамағат. Не қаласаң сол болады деген. Сосын не ойлайсың сол болады. Сондықтан оны бөліп қосқанда وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ. Қараңыздар, не ойлайсың сол болады дейді. Қараңыз, адамның таңдау еркі деген нәрсе мүмин үшін. Мүминнің таңдау еркі өлімнен кейін тоқтамайды екен ол. Ол керісінше жәннаттың сарқылмас нәрсесіне кіріп кетеді екен де. А кәпірдің таңдау еркі өлім сәтінен бастап тоқтайды. Ол таңдалған енді азапқа. Сондықтан осы жерде міне біз байқау керекпіз да. Алламен байланыстың жаңағы сапасы қандай өмірде, оның сыйы қандай. Мына ихсан деген мәселеге байланысты ибн Омар радиаллаху анху, Абдулла ибн Омар бірде келе жатып бір жас жігітті көреді, қой бағып жатқан. Бір жас жігіт қой бағып отырады. Сосын қасына келеді де тәрбиелік мақсатта, ибн Омар өзі жаңағы тәрбиелік мақсатта сонымен сұхбат жүргізеді. Сонда айтады, ей балақай, мына бір қойды бізге бересің саш дейді. Сосын бұл менікі емес қой, мен тек қана бағушы адаммын, өзімнің малым емес дейді бұл, қожайынымдікі ғой дейді. Сен қожайының айт, қасқыр жеп кетті деп дейді. Сонда жаңағы бала айтады, сонда Алланы қайда қойдық дейді. Сонда Абдулла ибн Омар жылап жіберген ғой жаңағы жерде. Ана баладан ондай сөз шығып бірден шығады деп, бірақ ол сондай нәрсе үшін тексерген де өзі. Ләззат алады да сол нәрседен, түсіндіңіз бе? Абдулла ибн Омар.
Sonan istiğiniz yılar jüvergen koy. Yılar jüvergen de sonan kocayında barıp aytat na balanı, na kasındağı biraz kışkene ana koy eken öz. Balanı da koydu men satıp olam dedi. Kocayın jaksı tüp kelse ketet, balanı da koydu satıp olat da ağıldı bu şetine barıp sen bozsun deydi. Koy seneki deydi. Sonunda dedi, kara, sen bir sözben Allah dereceğinde karası kalay kötere jüvert deydi de. Hani, Men sağın bir sürak koyup, sen sol sözben özünde deydi, kulduktan azat etip aldım deydi kazır. Karansır. Şimdi men ikinci duğamdı tüleyim sağın, Allah seni tozaktan da azat etsin deydi de. Hani, birinci azattık sağın boldı, na koy da seneki deydi. Karas, na Allah'dan korka bilüden sıyı çakın turadı eken ol. Dünyada da ahirette de. Biz keyde oylayımız koy. Onun istesem mümkün ayrılıp kalam cümüsünden, sütüp kalam deyip de. Biz bulmaydın bir takırıptarla kredi ekenimiz koy. Şunuz bu. Bulmaydın sınavlı tağın sol takırıpta ıstap tura beret boldı. Biz buna Allah degen, Allah'ın bakılağı degen takırıptarla karay, koğam, soğan karay sanamızı, jüregimizi dayında uygulayıp bizde. En mağazı nerseler de bul. Yine sonuqtan, Muru Qaba öz jalpı üç nersede kırmetli jamağat negizgi üç baylansıda jüzege asadı. Bunun birincisi na Riyadus Solihinde İmam Navavi Al Muru Qaba degen bapta mına hadisti keltirgen. Öte adem hadis söylemi azak bırak mağınası öte ülkün. İttaqillaha haysuma kunta deydi. Birinci bakılau. Jağı Allah Tağalan bakılauın kay jerde sezu kerek biz. İttaqillaha haysuma kunta. Qayda jürsende Kayda jürsende Allah'dan abayla deydi. Mine, baklau. Yani birinci baklau Allah Tağalamen iki aradağı baylansındı baklap jürümiz eken de. Allah Tağalamen iki aradağı hareketlerimizi baklap jürgülük biz. Birinci mesele de bul. İkinci mesele. Atbi'i sayyatel hasana tamhuha. İkinci mesele bana nefsi dedik koy. Na nefsi Karapay misal men tüsündüreyim bizge, özümüzden canağı gruptağı sözben tüsündüreyim, bizde mınav şalakın degen kısı boğan, sol kısı aytat, iman koy deydi. Karaz imanın jadayan kalay sipatta batır. İman da atala sizge berdi, ol koy deydi, koy. Akıl koyuşu deydi. Nefsi böğrü deydi, kasqır. Tüsündü iman da andır jüredi ol. Оған бәрі бір, сіз кеше Құран оқыдыңыз ба, тахаджуд, ол бүгін құлата салам десе құлата салады ол. Мына сіздің ішіңіздегі көңіл қалғаныңыз, оған бәрі бір, сіз соны біліңіз да. Сол бәрі бір деген нәрсеге дізгінді бере салсаңыз, бұчыт қалады ол. Сөздеріңіз иманға сәйкес келмей қалады, іс-әрекетіңіз иманға сәйкес келмей қалады. Біреумен ұрысқан кезде өзіңіз байқайсыз мысалы. Мына ақыл деген нәрсе, Алла Тағала жалғыз ақыл жетпейді бізде. Жалпы ақыл өзі де біраз жеткілікті нәрсе, нау жақсы, нау жаман деп жанағы жерді айырып алуға көңілге келген кезде. Бірақ Алла Тағала бізге көп ойланып басымызды қатыра бермесін деп уақиды түсіріп жіберді ғой ақылға. Түсінсіз бе? Мынау жақ кіріп кетті бірден Құрандағы сөздер да. Содан бұл ақыл деген нәрсеге атауын тұр. Сонда ана нәпсі қалай деген кезде ақылға жаңағы сіздің ақылыңызға қарай азғырады ғой ол. Мынау қалай иә деп сол кезде ешінде да деген кезде анау жайында қалып та иманды жейді өзі асыл осындай болады көз қарасы нәпсі деген нәрсенің өзінде сіздің өзіңіздің ішіңізде сол жеткілікті Алла Тағала айтып отыр ғой жанының не сыбырлап жатқанын мен білемін дейді ол әрдайым жаман нәрселерді сыбырлап тұрады екен да міне осы нәрседен сақтану керекпіз мысалы мына әдемі бір аятында Алла Тағала айтады Әлем таро, сен көрмедің ба, ей Мұхаммед? Ән Аллаха яғламу ма фи самавати ва ма фил ард. Сен көрмедің ба? Алла Тағаланың көктердегі және жердегі нәрселерді де білетіндігін. Сосын мына нәрсені баяндайды. Мә якуну мин нәжуа саласатин. Егер де үш адам болып сырласып отсаңдар, дейді қаналар. Егер де сендер үш адам болып сырласып отсаңдар, сыпыр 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 деп. Илля хуа рабикум. Төртіншісі менмін ғой дейді қараңыз ата қалай әдемі түсіндіріп отыр да уәлә хумсатин егер сен бесеу отырсаң дейді бір жерде шып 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 деп ана жақта біреудің тағдырын шешіп жатқан болуыңыз мүмкін сізді алтыншысы менмін ғой дейді сондай ақ дейді уәлә әбна мин зәлика бұл үштен аз боласың ба түсінді ма ең азы өзің екен да нәпсіңмен сыбырласып жатқан сол нәпсіңмен сыбырласып жатасың ба ау әксара немесе алтыдан да көп адам боласыңдар ма
İlla huve ma'ahum ayna mekanu. Kay yerde bolsanlar da Allah olarmen birge deydi. Toluk baklaudasın deyip atırga kontroldasın. Toluk baklauda tursun deydi. Eş nersi jasırın emes deydi senen. Ana biz misalına özü kazır kakılın dağılıp atkan kezde rentgen degen nerse bar goy tüşkön kezde ökpen kezdegi sırtta körünbeyt nerseni tawa boladı go. Allah taala bükül iş sırtın tümörün biledi ol. Tüşünsiz ba? Tükül nerseni biledi. Міне осы білім арқылы бізді сындырайын деп тұр ғой Алла тағала. Осы білім арқылы бізді тәрбиелегісі деп тұр ғой. Ама осы білімге жүрегіміз бір жабысып алса, бір жақсы болады да ол нәрсе. Міне сумма юнабиукум. Сосын ол Аллаға қиын емес. Ол қазір сендер жайлы бәрін біледі. Сөйтіп қиямет күні келген кезде юнабиукум бима амилу яумал қияма. Қиямет күні істеген амалдарының бәрін жайын айтып береді сендерге. İnna Allah'a bi kulli şeyin alim. Sözsüz Allah Ta'ala kulli nerseyini biledi deydi. Mesela eyildir, erkek ben eyildin arasında, yer men yerdin de arasında bir sır degen nerse boladı ona. Kupiya, bir uge sırımızda aytamız. Yani bir uge sırımızda aytıp, şimdi aytpa deyip aytuğunuz mümkün. Nemese bir uge bir nerseyini aytasın da, şimdi aytpa deyip aytpayımız. Bırak ol da sır. Her kimseyle ayta veri verip ba. Allah bakılıp durgan kezde. Allah Tağalağın bakıla oturan kezde sizge biru nanışkınkı aytpaya kudese de aytpa göreksiz de sır degen nerse var. O sır degen nerse de katısta da öte küştü janağı Tahrim süresinde ademe ayatlar var. Ayelderinin biruine Allah Tağalağın elçisi özünün bir sırını açtı deydi. Sosun eşkınkı xabar vermeye de aytkın egen. Sütüp bir әйелі екінші бір әйелдеріне айтып, сөйтіп екеуі тағы бір жерлерге жеткізбекші болған бұл нәрсені. Сонда фәләмән нәббәт биха. Сол әйелі біреуге барып хабарлап қойды дейді оны. Айтпа деген ғой негізі. Оны айтып қойған. Бізге тәрбиелік мағынасы түсі керек бізге. Соны айтып қойған. Сонда ва азхаракуллаху алейхи. Алла Тағала Джибрилді жіберіп жібереді. Сенің әйелің нандай нәрсені жаңағы сырыңды айтып қойды. Содан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам жаңағы әйелін шақырып алады. Жаңағы да біз үшін қазір маңызды емес қай әйел екені бұл, әйтеуір екі әйел. Түсіндіңіз ба? Соның біреуінен басталған ғой іс. Бірінші біреуіне сыр айтылған, сол ашып қойған сырды. Сонда жаңағы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам оған арфа бағдаху, сен айтып қойыпсың ғой мынау нәрселерінді деп. Сосын фәләмән нәббәәһә биһә. Пайғамбар салса оған хабар берген кезде дейді уахидан кейін. Ол әйел таң қалды дейді. Нахиданы тәрбиелеп отыр. Алланың есімдерімен байланысты. Мән әмбәәкә хаза. Кім саған хабарлады ай Аллаһтың елшісі бұны? Әйелі. Сонда қала нәббәәни әл-әлимул хабир. Бүкіл нәрсені білетін, бүкіл нәрседен хабардар Аллаһ хабарлады дейді. Қатты қиналып кетеді да. Көрдің бе? Соқтан сыр деген нәрсе Алла Тағала бәрін біледі. Міне. Осы жерде айтатын нәрсеміз, мына Алланың бақылауы болмаған жерде өсек, ғайбат, сыр ашып, жаңа өз үйіңізде де әйелдеріңізбен байланысты да проблемалар болып отырады. Өсектер, неше түрлі нәрсе. Бұл осындай нәрсе пайғамбарымыздың үйінде болған кезде, қараңыздар қандай басталған тәртіп. Бұны иман келтірген әйелдер де өз жүректеріне солай алу керек. Қандай тәртіп қараңыздар. Ин тәтуба иллаллах. Енді егер екеуің Аллаға тәуба қылу керексіңдер. Қараңыздар. Фақат сағат құлубукума. Жүректерің бүлініп кетті екеуіңнің. Қараңыздар. Ва ин тазахара алейхи. Егер де сен екеуің тағы да осындай мінездеріңді көрсете беретін болсаңдар пайғамбарға саллаллаху алейхи ва саллям. Фа инна Аллаха хуа маулаху. Онда ескертуді тыңдаңдар. Онда оны сендерден қорғайтын Алланың өзі болады. Қарыш. Ва Жибрил. Сосын Алла Жибрилді жібереді. Міне. Ва салихул муъминин. Ана муъминдердің ішіндегі ең тазалары сендерге дұшпан болады. Міне. Көрдіңіз ба? Алланың әмірімен. Сосын вал малаикату бағда залика зухир. Сосын бүкіл періштелер керек болса келеді де жәрдемдеседі дейді. Қа тәрбие қылай кеткен да. Пайғамбарға жаңа сырын ашып қою, мінез көрсету ол кісіге деген нәрселер әйелдер тарапынан. Бұл иман келтірген әйелдерге де керек та осы тақырыптар. Сонда одан кейін дүниелік немен
Ya Omar radiyallahu anh'u gelip, neden sizler Allah'tan erisinden solay aytasındar, dedi oyen Omar. Eğer Allah kalırsa senlerden oranlarına başka ayelderde bile doğan, jaksa ayelderde degen, Omar aytkan koy, can aşıp Peygamber ustasın koy. Sonunda canak ayelder münez görseti batır koy endi. Peygamberden oranına siz nege söyleyesiz deydi. Omar can kayısından kolat, ket kolat, bırak Omar'dan sözü ne saykes ayet çöyde. Ve asa rabbuhu, mümkün Rabbisi Muhammed'ten sallallahu aleyhi ve sellem. İn tollaqa kunna. Qarasız qalay jasağan. Eger senderdi talaq qıla salsa, jeğil qıp ketetti. Eger Muhammed senderdi talaq qıla salsa, mümkün Rabbisi onun. Ayyub dilalahu azvajan khayrun min kunna. Senderden de jaqsı ayilderdi tawıp beredi qoy deydi. Qarasana. Joq, biz düzelemiz degen nersen kerek qıp otur qoy Allah Taala. Sizmi? Biz degen nersen. Na iki bala bar qoy. Mesela yüzde bir balanız bir nesini cümsap, itip kisayıp, kımırlık tanıtıp durbasa, cevap et, hakemeysen, hakemeye koy, mağan kim akil et de, ikinci balanız kaçsanız, na jügüredi koy, avtomattır de. Jujuk, men akilem de. Allah Ta'ala bunday ayatlarda sonday nersi üçün söyleydi. Cüzüle kalbu üçün de mınacak. Kordu. Ol Avusturgan kezde, ol ayelder, olar müslimat, Allah'a boyusungan, mu'minat, imandı, qonitat, boyusunuşu, taibat, tövbeler köp, abidat, kulçuluktu kerimet jasaytın, saihat, orazana, oraza degen nersede jüretin ayelder, olar jas bolu da mümkün, olar bırın tırmıs kurup da geluu mümkün deydi. Sosun osu nersede bizge bayanda batır. Ya yuhallazin amanu, ya iman ketirgender. Міне, Алла Тағаланың бақылауымен өмір сүріңдер де, өздеріңді қорғаңдар бір, ва ахликум, отбасыларыңды қорғаңдар екі. Неден Раббымыз оттан қорғаңдар дейді? Міне, нарын вақудуха нәсу вал хиджара. Ол оттың отына адамдар мен тастардан болады. Тас дегенде Ибн Аббас айтады, күкірт дейді ол. Күкірт тас дейді ол. Адамдар, ол қорғалмаған адамдар осы дүниеде. Aleyhe melaikatun gilas. Ol ottun basında tuskandık degen nerse jürmeydi. Ol ottun basında tağayındalıp koygan ötte ırı, ötte katal ayamaytın periştiler var deydi. Na tozaqqa arnay periştiler jaralgan. Tüsündüngüz bü? Na rahim periştileri degen bölök nerse ol. Anao degen qorqunç nerseler ol. Ola eş nersen tüsünbeydi degen olar. Tüsündüngüz bü? La yaqsun Allah'a mamarakum. Atalı eskertip atır koy. Olar deydi, eğer Allah osılay azaptandır de büyürsa deydi, olar karşı gemiydi deydi oğan. Ve yafaluna mayıp marun. Jäne özlerine büyürülgan nerselerdi orındaydı deydi o periştedir. Mine osı nerselermen atalı bizde eskertet. Hürmetli jamaat. Na, ihsan biz üçün öte mağızlı nerse. Bunun sıyı da öte mağızlı Allah Ta'ala'nın altında. Na, biz misal bärimiz namaz okup jürmiz Allah'a şükür. Osı namazda turgan kezde biz baylanıstamız Allah'a men. Biz beş vaqt namazımızda okup jürgen kezde Allah Ta'ala men baylanıstamız. Bırak kürmetli bağırlar. Önemdayı bir ayatka karasak, kazır ayatta aytamız. Biz köp jağdayda namaz okuğan kezde biz namazın jağım amaldarı men, sırtkı beynesi men, sırtkı beynesi men, jalpa kulşuluktuğun rəsim men gana baylanıstamız da Allah'a men. Сіздің ғой, сіздің рухпен байланыстамыз біз сөз жоқ, сәждемен байланыстамыз сіз дегендей нәрсе болып отыр да. Бірақ Алла Тағала бұл тақырыптардан бізді көтеріп алып келеді. Рух, сәжде, қиям, осы жаңағы тахрим, тәкбір деген тақырыптардан алып кетеді қазір бізді. Сіздің алып кетеді. Маңызды бір тақырып бар дейді мынадан басқа. Құдай, біз мынаны түзетіп жүрміз ғой бәрін, сыртымызды керемет қылып отырмыз ғой біз. Бұл маңызды емес дейді қазір. Бәрін істеп жүрсіңдер ғой дейді ол. Бұл намазда маңызды нәрсені ау дейді. Қандай? Мүминун сүресінде Алла Тағала айтады. Қода афляхал мүминун. Иман келтіргендер нақты құтылды. Нақты құтылды. Тозақтан жәннатқа қарай. Бірінші сипаты қандай Раббымыз мүминдердің? Әллазина хум фи салатихим хошиун. Олар намазда тұрғанда именіп тұрады дейді. Көрдіңіз бе? Олар рукуқ жасап, сәжде жасап, қиям жасап, ат-тахият, тахрим, тәкбірді айтып отырған жоқ Алла Тағала. Өйткені ол намаздың сыртымен байланысты бізде.
Түсіндіңіз бе? Сол намаздың сыртымен біз байланысамыз, сосын сол намаз деген ұрсып атамыз біз. Өйткені біз намаздың сыртымен байланысқанбыз. Сыртын біреу өзінде сахих деген дәрежеде де жүрек проблема жоқ ол. Ол да маңызды нәрсе емес та. Бірақ Алла Тағала жүрекке кетіп отыр ғой. Хушуъ деген нәрсе, құрметті бауырлар. Хушуъ деген имену. На Алланың алдында тұрғанының сезілуі. Алла Тағаланың алдында тұрғанының сезілуі да. Хушуъ деген. Неге бізде бұл нәрсе қоғамда көп істете алмай жатырмыз біз? Өйткені біз үшін ол уайым болмаған, ол уайым болмай қалды да. Пайғамбарым сасын айтады: "Әуәлу мә юрфағу минәл ғилми әл хушуғу". Жалпы Аллах Тағаланың бұл үмбеттен алып кететін ең бірінші білімі хушуғ дейді, имену дейді Алла Тағаладан, сыну Аллаға. Түсіндің бе? Сол осы нәрсені алып кетеді дейді Алла Тағала. Алламен екі арада, құлдың Алламен екі арадағы бақылауы осы имену деген нәрсе көтеріп алып кетеді дейді. Міне, біз сол нәрсені жаңағы жұмыс істету керекпіз да бойымызда. Одан кейін сіз бен адамның арасындағы байланыс ол әуәлу мән юрфағу минәл ғилми әл әмәна. Ең бірінші адам мен адамның арасында байланысты көтеріліп кететін амал ол аманат дейді. Адам мен адамның арасында аманат жоқ қой қазір көп. Дұрыс па? Неге аманат жоқ? Өйткені Алланың бақылап тұрғанын сезбейміз біз. Алла Тағаланың бақылап тұрғанын сезетін болсаңыз, сіз біреудің табарын, несіне, бәріне тиянақты қарайтын боласыз да. Бірден. Қарсы ғой. Сосын уахиру ма яфху мин динихим ас-сала. Сосын бұл үмбеттің ең соңғы қалатын нәрсесі өзі намаз дейді. Намаздың төңірегінде ғой, көп таласымыз да, тартысымыз осы намаздың төңірегінде болып жатыр. Ол Аллаға керек па ол? Егер жүрегіңде имену болмаса, көрдіңіз ба, анау негізгі нәрсе болмаса да, соқта хадисін соңында айтады Пайғамбар сасам, ең бірінші көтеріліп кететін нәрсе аманат болса, білімнен дейді. Білім деп атап жатыр құрметті жамағат. Білім деп атап жатыр да. Қай білім бізге қазір керек? Алладан имену деген білім керек та бізге қазір. Сол білімді көтеріп әкетеді. Ең соңғы қалатыны «Вахиру ма ябху мин динихим ас-сала» дейді. Ең соңында қалатын нәрсе намаз дейді. Енді қараңыз не дейді бізге? «Варубба мусоллин ләйса ләху халақун айндаллахи тағала». Адам намаз оқып жүрсен шығар дейді. Бірақ оның намазынан Алланың қасында ешқандай үлесі де жоқ шығар дейді. Ал не айтамыз енді біз? Мен рукуым, сәждем, бәрі дұрыс қой, керемет қой, менде сахих қой. Жүрекше. Сен намазыңнан кейін біреуге ғайбат айтып жатсаң, не намаз ол? Намаздан кейін барып, біреудің жаңағы өсек сырын ашып жатсаң, сол намаз ба? Біреудің сырын ашып жатсаң намаздан кейін барып та мысалы. Немесе өзіңе қатысы жоқ нәрсеге кірісіп жатсаң намаздан кейін, сонда сол намаз ба? Сондықтан намаздың ақиқатын жөндеңдер деп отыр ғой бізге. Сондықтан жаңағы сүреде мүминнің сүресінде айтады: иман келтіргендер, мүминдер нақты құтылды. Әллезина кум фи салатихим хошиғун. Олар өздерінің намаздарында именіп тұрады дейді. Мынау именіп Алладан, түсіндіңіз бе? Сескеніп, я қорқып, кімнің алдында тұрғанын білуге тырысады дейді ол. Мен бұл нәрсені айтып жатқан нәрсем, құрметті жамаа, осындай бір мағыналарды тірілтіп алмайынша көп сөзді қояйық. Бұлдыраған таластарды қояйық біз. Мына дұрыс мағыналарды істетіп алайық бірінші. Ешкімге есеп бермей ақ қойыңыз. Сонда мынандай, мына Алла Тағаланың бақылап тұр деген сипатына қарай ұмтылып жұмыс істеуге тырысайық біз. Сонда пайдалы боламыз біз. Өзіміз үшін біріншіден, өз ақыретің үшін де, сосын айналаңызға да пайдалы боласыз. Жақсылық шыға береді сіз арқылы. Сіздің қасыңызға біреу отыра қалса өсек айтпайсыз. Жақсылық шығады. Ғайбат айтпайсыз. Сізді де тартамайды ол нәрсеге, ол шанс бермейсің оған. Көрді? Осындай нәрселер болу керек қой бізде. Соның барлығы жаңа намазда, намазымызға да әсер етіп, намазымыздың өзін қорғау керек екенбіз ғой. Көрді ба? Пайдалы болу үшін да. Міне сөйтіп осы амалдар осылай жүріп жатқан кезде оң жақтағы және сол жақтағы періштелер жазып жатыр осы нәрсенің бәрін. Амалдар жазылады құрметті жамағат. Түгел амал. На қиямет күні Алла Тағала мынандай бір аятты келтіреді. Аграф сүресінде айтады: "Аузу биллахи минашайтанир раджим, фаланақуссуна алейхим биилм" дейді. Біз ол күні сотта сөйлегенде, назар аударыңыздар, ол күні сотта сөйлегенде біз біліммен сөйлейміз дейді. Қалай? Әркімді соттайтын кезде дейді, қиямет күні сотқа қойған кезде.
есеп алатын кезде біліммен сөйлейміз дейді біз. Қайдан келді ол білім деген кезде? Айтып отыр. Мен сені толық бақылаудамын. Сол келесі аятына қараңыздар. Біз біліммен сөйлейміз. Уа ма кунна ғайбин. Біз ғайып емес едік дейді қасыңнан. Біз Алла Тағаланы көрмейміз. Алла Тағала бізді туралы бәрін біледі. Біз мына періштелерді көрмейміз. Хақ екеуі де жазып отыр. Бірақ бұлар бәрін біледі. Қарды жазып отыр ту нәрсені. Осындай нәрселер істеген. Ғайып деген нәрсенің сөзіне өзіміз бір жақсы бір түсінік қалыптастырып алайық. Бақара сүресінің өзін басында сол үшін айтып отыр ғой. Бұл кітап Құран худан лил муттақин. Тақуалар үшін тура жол жетекші дейді да. Ол тақуалар, тақуа неден басталады өз деген сұрақ қоятын болсақ, аллазина юминуна бил ғайб дейді. Олар ғайыпқа иман келтіргендер. Аллах Тағала періштелері жеті қабат аспанның іші, мысалы, ғайып бізге. Не болып отыр ол жақта? Қабірдегі болып отқан нәрселер, қияметтегі түгел нәрсе ғайып. Ғайыптың бәрі, құрметті бауырлар, ғайып деген нақты нәрсе. Тек біздің көзімізден ғайып болғандықтан ғайып деп аталады. Түсіндіңіздер ме? Бірақ оның бәрі нақты нәрсе. Міне сол нақты ғайыпқа иман келтіргеннен кейін адам Алланы көрмей қорқу деген сипат қалыптасады ғой бойда. Осы Алла Тағаланың бақылап тұрғандығы жөнінде де. Осы екі періште сол амалдарымызды жазады. Сөйтіп амалдар жазылып адам өлім сәті келетін кезде. Өлім сәті келетін кезде Хасан аль-Басри айтады. Адам қабірге қойылған кезде жағына періштелер жазылған кітапты жазып отыр ғой қазір амалды. Түгел амалымыз жазылып отыр біздің. Сол амалдар жазылғаннан кейін пайғамбарымыз бір хадисіне бірінші тоқталып өтейік. Адам өліммен екі арада жатқан кезде ақыретке қарай көшетін сәтте егер мүмін болса, рахым періштелері келеді дейді. Содан көзі жететін жерде шеңбер құрып отырады дейді. Қолдарында жәннаттың кебінін алып келген дейді. Біз мына тәнді ғана кебін дейміз ғой, бірақ жан да кебінделеді екен де. Пайғамбарымыз сасалы хадисінде кебінін алып келеді дейді жанның. Сосын жәннаттан хош иістерді алып келеді дейді. Содан оның көзі жететін жерде отырады дейді бәрі. Сосын бас жағына өлім періштесі келеді. Осы өлім періштесі келген кезде жағы мүмін болғандықтан ей жақсы жан шыға ғой деп айтады. Осы жақсы жанды өлім періштесі тәннен шығарған бетте жаңағы періштелер бірден қолынан жұлып алады дейді оны. Сөйтіп бірінің қолынан біріне өтеді дейді бұлай. Кішкентай бала сияқты ғой. Сонымен жаңағы кебінге орайды, жаңағы хош иістер жағады, сонымен кетеді. Аспан жаңағы дүние аспанның есігін қағады дейді. Қаққан кезде бұл кім? Бұл пәленшенің баласы пәленше. Есікті ашқан бетте жаңағы мынау қандай жақсы жан, қандай жақсы тәнде болған, ең жақсы атауларымен атайды дейді оны. Содан осылайша жеті қабат аспанмен өтеді деп отыр ғой. Жан, құрметті бауырлар, қараңыздар, Раббыңызбен жаңағы жолығатын сәт деген нәрсе де біз үшін. Сол жетінші қабатқа келген кезде Аллах Тағаланың даусы естіледі деген де, жол жағы періштесіне, арнайы бір періштесіне айтқызады. Құлымның кітабын тәмамдаңдар, кітабын. Сол жерде жаңа кітап тұрып келді олар. Ана кітап, құрметті бауырлар, ана жетінші қабат аспанға көтерілу үшін, ана кітап, Аллах Тағаланың рахымынан өту керек. Қандай дегенде ямхуллаху ма яша ва юсбит дейді. Алла қалаған нәрсесін өшіріп тастайды, қалаған нәрсесін бекітеді. Анау жақсы кітап, түсіндіңіз ба? Анау жақсы кітап болады да. Содан айтады, бұл кітабын уқтубуху фи айлийин, анау жоғарғы дәрежедегі кітаптардың қатарына тіркеп қойыңдар дейді екен. Кітабының несінде? Ең маңызды нәрсе сол жаңа біздің амалдарымыз. Содан менің алдымда сөз өзгермейді деп Алла Тағала бір періштесі арқылы айтқызады. Мен жерден жараттым, жерде жерленеді, сол жерден қайта шығарам. Сондықтан жанын тәніне апарып қайтарыңдар.
Sojakta imtihan boladı gazır deydi. Şimdi imtihan boladı. Canağında nesilirdin özünden geldi. Sonda bana Hasan Arbasri'den aytpağı canağı iki perişte jazıp buna kitap, bəli nanda kitap bendesin demes pa, biz gözümüzge görmeydi o. Bırak periştelerin kolunda ol. Sonu to irde vataydı Kur'an. Ve elzemne ve kulle insanin elzemnehu to iruhu fi onuqihi deydi. Karadır. Na, kabirge kirgen kezde canağa periştiler kitabın orap orap moyna sap koyadı deydi. Kitabı özünün. Her kimnin canağı akbaratın deydi. To iruhu degen hali. Hali kitap binesin deyge mesela. Kıyamet kezden jok koy hali. Sol canağı amalın deydi. Amal kusu deyip ataladı koy bulay saytkanda. Amal kusun moyna sap koyamız deydi. Мына жақта тұр оның бәрі. Мына бүгінгі замандағы чип не деген нәрсе, бұл нәрсе ол бұның қасында. Ақпараттың бәрі тұр ана жерде. Сосын ва нухрижу лаху яумал қиямати китаб. Қиямет күні соны кітап қып шығарамыз дейді. Маншура ашып береміз дейді алдына. Сосын айтамыз иқра, оқы кітабыңды. Кафа бика Al-yawma ala nafsika hasiba. Sen bugün özüne esep şiretinde jetkiliktisin deyip aytamız deydi. Na kitap. Soqtan olsa kitapqa degen iman, hürmetli bawırlar. Biz kitapqa degen imanımız naşar. Mına jazılıp atqan amal bar qoy, bizdin kitapqa degen imanımız öte naşar. Soqtan bizdin tilimiz lağıp jüret. Körüp atsız. Bizdin minez qulqımız, biz özümüzge esep bermeymiz. Biz özümüz teksermeymiz, özümüz baqılamaymız. Kitapqa mına kitap jazılıp atır degen närsege imanımız öte naşar bizdin. Biz osı närsene jağa şamamız kelgençe reddeu kerek bizdi. Ol bir eki adamdı emes, ol bärimizde sonday bolup atır da. Al endi sol imanı jaŋgırtatın ayettarga köŋül bölek. Allah Taala aytat Kur'an'da a'uzu billahi minash shaytanir racim. Yawma izin tuğraduna la tahfa minkum khafiya. Kıyamet günü Allah Taala'nın aldına barlıqtarın körünüp turasındar. Hiç biriñ jasırına almaysındar deydi. Mine. Sosun qaraŋızlar. Jağı kitap şığarladı. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi. Kimnin kitabı oŋ jağınan berilse. Öŋiz elesetekşi jağınday қалтырып дірілдеп тұрған кездегі нәрсе сәтіңіз мысалы. Сонда не болар екен деп тұрған кезде кітабы оң жақтан келген кезде. Бағана жаңа айттық қой біз Алла Тағала өшіріп сосын жақсы нәрселерді бекітіп қояды деп. Соның көрінісін Алла Тағала айтып отыр да. Кімнің кітабы оң жағынан берілсе дейді. Қаралар. Фаяхулу ха умуқрау китабия деп айтады дейді. Міне, менің кітабымды оқыңдаршы деп. Түкен жақсылық қойшы тоған. Кімнің кітабы оң жағынан берілген кезде, міне, менің кітабымды оқыңдаршы деп айтады дейді. Инни зонанту анни мулахин хисабия. Сөзсіз мен нақты иманда болғанмын. Осы күнге жолығатыныма. Осы есебімнің болатындығына. Міне, Алла Тағала кітабымды оң жағынан берді. Факуа фи айшати радия. Ол биік жәннатта дейді. Бірден. Кітабы оң жағынан берілді, биік жәннатта. Өте Алла Тағала ризалыққа бөлеген өмірде. Фи жәннатин алия. Жаңағы жәннатта қутуфу хаданья дейді Алла Тағала. Жәннатта жеміс өзі құлап тұрады дейді оған қарай. Қысқа-қысқа қайырып отыр да бұл аяттарды Алла Тағала. Қаласа болды өзі келе қалады дейді жеміс. Cennetin cemisi. Söbezde oğan aytılat deyit. Kulu ve şirubu. Ciyi koy, şi koy, hani em. Asp olsun, sınımdı olsun. Bime esleftun fil ayyamil haliye. Ötken ömürde istegen amaldarın üçün. Sıysa yapatın da Allah oyda oyda degen. Ha odan giyin, karazlar. Ve amma men utiye kitabı hubi şimalihi. Halkının kitabı sol cağınan berilse deyit. Fayaqulu ya leytani lem uta kitabiye. Адамның жағы қиын жағдайы шіркін ай әттеген ай кітабым берілмесе еді ғой
Әттеген ай, кітабым берілмесе еді ой. Өләмәдірі ма қисабия. Әттеген ай, есіптінің не екенін білмесе еді ой. Диалайтаха кәнетіл қаудия. Шіркін ай, сол өлген күнінде бір жола өліп жоқ боп кетпедім бе мен? Мә ағына әнне мәлия. Бұл кез келген Аллаға шүкірсіздік жасаған, күпірлік жасаған адамның ісі осы үш сөз шығады екенде. Одан кейін кімге Аллах байлық берсе, о да төртінші сөз шығады екен. Мә ағына әнне мәлия. Менің малым маған бүгін пайда бермеді ғой. Ал кімге Аллах тағала мансап, сұлтандық берсе, ол бесінші сөзді қосады екен. Хәләка әнни сұлтания. Менің бүгін бүкіл ықпалым жойылды ғой. Менің бүгін ешқандай билігім жоқ. Қырғыз кезінде қаншама адамдар алдында қалтырап, соның қолын ұстап жүреді. Ал ана жердегі күйіне қараңыздар, Алла тағала не дейді? Абырой жоқ. Хузу хуфа дәва фасоллу. Ана ұстаңдар оны, тастаңдар оны, қараңыздар. Хузуху фағуллу, ұстаңдар да байлаңдар оны. Суббал жахима соллу, сосын жаханнамға тастаңдар оны. Сумма фи силсилатин, зарауха сабуға зираған фаслуку, сосын ана үлкен шынжырға байлаңдар. 70 құлаш шынжырға байлаңдар оны. Неге бұндай нәрсе? Иннаху кана ла юмину биллахил азим. Өйткені ол ұлы Алланы мойындамады дейді қарасыр. Ұлы Алланы мойындамады. Қазір өздерің сөздеріңізде бар ғой. Мойындамау, не признавать деген сөз мысалы әсерлік шығар. Не признал великого Аллаха деп атыр қарасыз қандай. Үлкен ұлы Алланы мойындамады дейді ол. Уәлә яхудду әлә тағамил мискин. Одан кейін адамның хақысына да жауап бересің деп едік. Адамдарға да тамақ бермеді дейді ол. Тамақтандырмады дейді мискіндерді, пақырларды. Фәлейсә ләкул яума хәхуна хәмим. Енді бұған бүгін бұл жерде бір ыстық жанашыр ешкім жоқ дейді ол адамның. Уәлә тағаму иллә мин ғислин. Сондай ақ іріңнен басқа тағамы да жоқ дейді оның бүгін. Лә яәкулуху илләл хатиун. Оны сол күнәһарлар ғана жейтін тамақ қой дейді атала. Міне осы өлім періштелері құрметті жаңағы жамағат келген кезде бұл да бір оңай сәт емес. Уәжәәт сәкіратул мауте бил хаққи. Өлім деген есеңгіретумен келеді дейді. Өлім адам осы дүниеде қандай да бір қиын ауырған жағдайлары болады. Мысалы бір жеріңіз қақсап, денеңіз сүйегіңіз ауырып, енді аурудың әртүрлі жаңағы дәрежелері болады. Сол аурулардың ешқайсысы жете алмайды екен өлім кезінде сезілетін ауруға. Өлім кезінде сезілетін ауру құрметті жамағат. Біз кейде ойлаймыз ғой, тек қана кәпірлер ғана сезетін шығар деп. Жоқ, өлімнің есеңгіретуі, өлімнің ауырлығы мүмін де сезеді, кәпір де сезеді. Не Алла тағала Құранда айтып отыр. Уәжәәт сәкіратул мауте бил хаққи. Өлімнің есеңгіретуі, мына мәңгірті жіберуі деп отыр да. Мәңгірту деген нәрсе бар өлімнің. Сол мәңгіртуі, есеңгіретуі дейді. Ол шындықпен келеді дейді. Алланың әмірін ұқып келеді деп отыр ғой. Ана жан суырылып жатқан жағдай оңай емес екен ол. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәссәлам туралы Айша анамыз айтқан кезде, мысалы пайғамбар Айша анамыз айтады: Мә әғбиту әхадан би хауни маутин уә лә әкраху шиддатал маути ли әхадин бағда ләзи раайту мин шиддати маути расулиллахи саллаллаху алейхи уәссәлам деп айтқан. Айша анамыз айтады: Аллах тағаланың елшісінің өлім сәтіндегі қатты қиналғанын көргеннен кейін дейді. Қараңыздар, қатты қиналғанын көргеннен кейін біреу жеңіл бопты өлімі деген нәрсені естісем қызықпаймын дейді оған. Біреудің өлім сәтіндегі жағдайы жеңіл бопты дегенге мен қызықпаймын дейді. Мә әғбиту
أحدا بخون موت ولا أكره شدة الموت لأحد أبدا. Sonra yaktıydı. Biri bir Müslüman için ölüm saatinde katlı kinalığın ben cek görmeyim deydi. Ütkene Allah'ın elçisi kinalığan deydi. O yerde körsetip atır Ayşanamız. O ölümün esengiretu o kıyındığı o jaman adamğa anı baylansı nersi emes, bırak ölümün iske asuı o öte kıyın nersi eken qoy özü. Mana ölüm saatindeki adamın jağdayında atala bizge körsetpeydi eken qoy. Mısalı Kur'an'da özü aytat. Jalpı eki derece jamına jan şıkkan kezde, jan şıkıp bastağan kezde janağı periştiler tüül tur qoy. Hiç kim körünbeydi. Qazir oğan baylansı ayatlarda aytamız. Mana akırın akırın şıkıp atkan kezde adamın denesinde bükkül jüke kletkalarına deyin janağı auruudu sezedi. Müslüman üçün bul öte kerek, ötkeni sol auruları men soñğı kalğan künalarının bärinin öte mödeledi. Sonuqtan gana ey jaqsı jan şığa qoy degen söz ketetti. Müslüman üçin ol kerek. A paygambar sallallahu aleyhi ve sellemlarga ol derece. Derecelilerge Allah katty jaqsı көрөтүндөргө үлкөн derejeler bar da erten ahirette. Ol derejelerdin ötemi. Asır kanday mesele. Sonda birincisi kalla iza balagati taraqiya ve qila man raq. Allah Taala birinci bayandayda mana buğana süyök. Ey Muhammed, koyasal olardın söyleyip jatkan nerselerin. Äste olar oylap jürgün deyip olmaydı jağday. Jağday bulay buladı. Kaşan jan buğanağa jetken kezde deydi. Kelatkan kezde. Eñ katty kıynalatın ustar osı jer eken. Mana jaqtan bärinde akırın akırın kelet da. Al buğanağa jetken kezde jağday kıynalat. Sol kezde jağa waqila man roq. Mınağan dem saluşı bar ma dep aytılatın jağday. Sol kezde adamın közü jetedi. Kul taffati saqu bisaq. Ana iki baltır bir-birine oralgan kezde keşege ayqaylap atqan dawıs. Bir ayqaylayın dep atqan kezinizde, birege bitip tübüne jetin dep atqan kezinizde, sol ölüm saatinizde eske alsaңız, beşara bolup jatamız ertemiz. Eki baltır bir-birine oralgan, kanday salmakta bolsaң da, baltırın baltırına oralgan beşara. Mine. Birüüdün zat ekenbiz qoy biz Allah Taala'nın. Adam ölüm saatine deyin oylagan men özümdiki özümmin dep de süytsem Allah Taala'nın kısın. Yani körsetti ölüm saatinde. Töşekten tura almay jatkan adam. Vazonna annahul firaq. Sol kezde ol naqtı biledi deydi. Janının tändi tastap baratqanın deydi. İla rabbika yawma izin el masaq. Rabbına qaray aydalasın sol günü deydi. Odayın ikincisine buğanadan ketkenden keyin tamakka geledi eken. Falawla iza balagatil khulqum. Jan tamağın alqınğa kelgen kezde deydi. Ekincisi qatty jağdayda. Osı jerge khulqumğa kelgen kezde atağa bizge nanday närseni aytat aynalasında tiri turgan adamdarga ve antum hina izin tanzurun. Sendir sol kezde oğan karıp durasındar deyip bitip. Sol kezde karıp durasındar deyip oğan. Sosun aytat. Ve nahnu akrabu ileyhi minkum. Ölüm sätinde biz sizde batırmız deyip ölümde. Biz öte jaqınbız deyip oğan. Sonra ölüm sizde batırıp koy deyip biz. Al sendir karıp durasındar. Biz sendirden de jaqınbız deyip. Walakin la tubsirun, biraq sendir bizde körmey tursundar deyit. Qaralar. Osılayşa her kim dünyadan özüp ketip atqan sät qoy. Mine sol kezde Allah Taala aytat. Falawla in kuntum madinin, eger de sendir bizge sot joq dep jürsindir qoy dep atırdı Allah Taala. Bizge sot joq, özümiz bilemiz dep. Bizge sot joq dep jürgen sözlerin rast bolsa, öz İsterin öz kollarında olsa tercihuna kayın kundum sadiqin onda ana biz jandı şığarıp atkan kezde nege işine qaray salı bermeysindir qaytadan deydi. Sonduqtan fein kana minel muqarrabin fa amma in kana minel muqarrabin osu ölüm sätinde jatkan adamların deydi. Eger de mağan jaqın kullardan bolatın bolsa deydi. Ata aytıp atır. Faruhun onda mağan
Оған дейді, рахымымның самалы келеді дейді. Өзіңіз ойлаңызшы, бұл самалды ешкім сезіп көрген емес әл жердің бетінде. Алланың рахымының самалы келеді. Оны ешкім сезіп көрген емес, ана жан ғана сезеді. Қай жан? فَأَمَّا إِنْ كَانَ مِنَ الْمُقَرَّبِينَ Егер бізге жақын құлдардан болса дейді. Міне. Бұл жақын құлдар, құрмет жамағат. Жақын құлдар дегенде, бұл бағанаға өзіміз Алла Тағаланың бақылауын сезу арқылы ғана жақындай аламыз біз. Алла Тағаланың бақылауы деген нәрсені сезіп үйренсек, сол нәрсе болмаса басқа нәрсемен жету қиын. Сол егер бізге жақын құлдардан болса дейді, онда оған жанын шығарып отқан кезде фарухун рахымымыздың самалы келеді дейді. Уа райханун, райхан деген сөз мысалы белгілі өздеріңізге тілде рахымының иісі келеді. Ешкім сезіп көрмеген, а жәннаттан жібереді ғой бірден Алла Тағала, түсіндіңіз ба? А мұрнына келеді ғой мына жаққа. Оны ешкім сезе алмайды сол адамнан басқа да. Бірден сүйіншіледі дейді сол жерде. Уа жәннату нағим дейді. Қараңыздар. Және бақытқа бөленетін жәннат дейді да. Бұның кітап алады, кітап есеп деген нәрсені айтпай ақ қояйын дейді бұл жаққа. Көрсе қандай нәрсе болып отыр. وأما إن كان من أصحاب اليمين بارز أمتمز مثال أو كم كتاب أنجرنا بيرلت ندردن بولسا بول جناغا جاكم قلدردن كينج درجة قوي أنا جاكم قلدر بيان بارب صلى الله عليه وسلم أول زمرة يدخلون الجنة بغير حساب ديده جنة قيين برن شكرت ندر برن ين برن شكرت نتوب ديده يسيب سكر فتت ديدولر Олар дейді, өздері бірден бөлініп шығарылған бетте, қарады, мутамасикуна, бір-бірін ұстап алады дейді бейтіп. Жүректері ең тазалар ғой. Бір-бірін бейтіп ұстап алған, ахизуна бағдукум бағдан, бір-бірін ұстап алған дейді. Сосын айтады дейді, ла ятхулу ахирухум, жа әуәлухум, хатта ятхулу ахирухум. Ең соңғымыз кірмейінше, әуелгіміз кірмейміз дейді. Қара, жүрек қандай тазады, фитнесі жүректер ғой. Ашы проблема жасамайтын жүректер ғой дейдің бетінде. Біреу оларға жасамаса тазады. Міне осындайлар өмірден өзі батса, оларға өлім басқаша келеді деп жатыр ғой. Жаңағы қиындық сезіледі ол, түсіңіз ба? Ауырлық ол болады. Бірақ кеп атқан нәрсе керемет та. Түсіңіз ба? Ал кім оң жақтан, оң жақтағылардан болса, кітабы оң жағынан берілетіндерден болса, фасаламун лака мин асхабил ямин. Саған сол оң жақта сенен бұрын кеткендер бар, оң жақта тұратындарын біліп, саған солардан сәлем жібердік деп келеді екен. Бірақ кішкене басқаша болып, түсіндіңіз ба? Одан кейін үшіншісі жаңағы ең қиыны ол. وأما إن كان من المكذبين الضالين حكم ديكم من حقيقت өтірік шығарғандардан адасқандардан болған болса фанузулун мин хамим онда оған сақырлаған самал жаңа тозақтың самалын жібереміз дейді. Өлім сәтінде сезетін ғой көп нәрсені. Содан ар жағында ватаслияту жахим жалпы оны өлімнен кейін ертең қияметте жаһаннамға түсу деген нәрсе күтіп тұр дейді. Не, құрметті бауырлар. Соқтан өлім сәтінің өзі өте маңызды нәрсе, сакратул маут деген нәрсе өте жаңағы болады. Пайғамбар саллаллаһу алейхи вассалам өлім сәтінде жатқан кезде Айша анамыз айтады: "Инна расулуллахи саллаллаһу алейхи вассалам кана байна йадайхи рукватун фихи мау" дейді. Аллах елшісі өлім сәтінде жатқан кезінде, дейді, қасында су тұрған дейді бір ыдыста, торсық. فجعل يدخل يديه سول سوغا екі қолын бүйтіп салады дейді пайғамбар саса فيمسح به وجههما сөйтіп екі қолын суға салып бетін сүртеді дейді қайта-қайта бүйтіп فيقول осы сүртіп жатып айтады дейді لا إله إلا الله Алладан басқа тәңір жоқ إن للموت سكرات өлімнің есеңгіретулері бар екен ғой деп сіз ба қиын болып отыр жағдай есеңгіретулері болып жатыр дейді да. Сосын бір дұғасында айтады екен: "Аллахумма ағинни аля сакаратил маут". Аллахым өлімнің есеңгіретулеріне қарсы жәрдем берші деп. Бұны пайғамбар ғана сұрап отыр ғой. Біз сұрай алмай қалуымыз да мүмкін. Өйткені жағдай өте қиын да. Алла есімізді Алла рахмымен ұстап тұрмаса, құрметті жамағат, ес деген жоғалып кететін нәрсе де, мына сақыр деп Алла Тағала өлімнің тікелей мағынасында өлімнің мастығы дейді.
жумшаса, сибин Алла Тааланын амыры жумшаса батыр, өлүм өзүнүкүн иштеп атыр да, өлүм. Сол нерсенин кезинде адам өзүнүн эсин жоголтуп алмакын да. Соктан Айша анамыз пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямның өлүмүнө байланыштуу жанагы мындай маанын айтат. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям жанагы өлүм сәтинен болмай тур бираз күндөр бурун дене сау болгон кезде мындай сөздү айтатын дейт бизге. Кана якулу кана юхаддисуна ма мин набийин юхбаду илля юра лаху макадуху мин аль-жанна сумма юхайяр дейт. Кез келген пайгамбар өмүрдөн озатын кезинде өлүм сәтинде пайгамбарга бирден жаннаттагы ордун алып кеп көрсөтөт дейт. Өлүм сәтинде бирден өлүм сәтинде жаннаттагы ордун көрсөтөт дейт Алла Таала. Сосын айтат дейт. Ош жакка барасың ба? Әлде қаласың ба деген нәрсе айтат дейт Алла Таала. Дүниеде тағы сумма юхайяр. Бір пайгамбар болмаған дейт, осы нәрсе істелмеген. Бірақ бүкіл пайгамбар бірден нені таңдаған? Жаннат таңдаған да. Сөйтіп айтатын дейді. Сол менің қасымда да Айша-анамыз айтып отыр ғой, Аллаһтың елшісі Росу ғала фахизи, мына менің дізем оған жастық болып жатыр еді дейді да. Мен өлім сәтінде менің қасымда еді, мен оның қасында едім дейді. Осы сөзі есіме түсіп кетті дейді, өлім сәтінде жатқан кезінде. Сосын пайғамбарымыз саллаллаху алейхи бір кезде ғуши алейхи есінен танып қалды дейді. Сума афахо. Сосын есін жинады да ашқаса басарахо илә сақфил байти, мына үйінің төбесіне қарай көзін қарады да сөйлеп бастады дейді. Сонда Аллахумма рафиқул ағла деп айтып екен дейді. Ар-рафиқул ағла деген сөз, құрметті бауырлар, ең биік орта, бұл періштелер. Ең биік орта деген сөз бар ғой бізде. Қай ортада өстің дейді ғой. Ортасы жаман екен, ортасы жақсы. Ең керемет орта ол періштелердің ортасы. Сіз ба? Сол биік ортаны таңдап отырм Раббым деп сөйлеп отыр екен дейді жерде. Сол кезде түсіндім дейді. Арофту изен әлла яхтаруна. Бізді таңдамаған екен ғой Алланың елшісі деп Айша-анамыз айтып отыр дейді. Қимайды ғой енді адам кетіп баратқан кезінде. Бізді емес, сол жақсы таңдапты ғой деп. Фанасаба ядайхи. Сөйтіп қолын көтерді дейді бүйтіп. Жаңағы көзіне көрсетеді ғой Алла Тағала. Сол көріп отыр да оны. Соны көріп фиррафиқи ла'ла. Ең биік ортаға Раббым. Ең биік ортаға деп. Сонымен жаңағы қубида дейді. Жаңа шығып қолы құлап түсті деген. Осындай күйде пайғамбарымыз көз алдында қайтыс болған еді дейді Айша-анамыз. Соқтан пайғамбарымыздың өлім сәтіндегі жанының қиналуы өте ауыр болғаннан кейін мен дейді қызықпаймын, егер бір мұсылман жеңіл өліп кетті деп айтса дейді. Немесе біреу қатты қиналыпты десе мен жек көрмеймін дейді ол нәрсені. Яғни өйткені мүмкін емес дейді. Бұл жаңағы пайғамбарымыз салсырам сондай қиыншылықтан өткеннен кейін басқа біреуге оның жамандық болып келуі дейді. Соқтан өлім сәтіндегі осындай бір қиыншылықтары бар. Ана қабірдің өзінде де мысалы жаңағы періштелер сұрақ қоятын кезде пайғамбарымыз салсам бір жаназада Абу Саид аль-Худриден жеткен хадисте жаназадан кейін халықты жинақ алып айтқан екен. Я айюхан нас, ей адамдар, инна хазихи умма тубтала фи қубуриха. Мына үмбет қабірінде сыналады, емтиханнан өтеді деп та. Фа изал инсану дуфина. Қашан адам жерге көмілген кезде дейді. Ва тафарраға анху асхабуху. Сөйтіп оны жерлеген достарының, серіктерінің бәрі кетіп қалғаннан кейін дейді. Жаэху мәләк. Періште келеді дейді жаңағы. Мұнкар мен Накерді білеміз ғой. Біреуінің қолында дейді метроқа. Күрзісі бар дейді. Күрзі деген ені шоқпар. Ана шоқпармен келген кезде сұрақ қояды дейді. Мәза тақулу фи хазар рожул. Ең бірінші пайғамбар салсаң хақ сұралады екен тұрқа өзің қарғыз. Ана кісі туралы не айтасың араларыңа жіберілген деп. Сонда инкана мүминан егер мүмин болса айтады дейді. Ашхаду ан ла илаха илляллах. Ашхаду анна мухаммада расулаллах. Қабір деген емтихан. Тәртіптерді мүмин адам жаңа жеті қабат аспанға да жаны көтеріліп келсе мына екінші емтиханнан өтеді. Бұның бәрінен өтпесе болмайды екен да. Бұл заң, темірдей заң ғой, темірдей тәртіпті. Сонда жаңағы айтқаннан кейін рас айттың деп айтады екен.
Рас ананың рас айттың деген сөзіңе бізге керек қой ана жерде. Ол сондай нәрсе сәл нәсіп болсын деп баршамызға құрмет жамат. Ана бала болып қаламыз ғой ана жерде. Сонда рас айттың ғой деген де, рас айттың деп айтып, сосын оғандай нәрсені фаюфтаху лаху бабун иляннар. Бір есік ашылады дейді. Есіктің аржағы тозақ дейді. Қарас мүминге көрсету үшін де, сосын айтады. Haza kana makanuka law kunta kafiran billahi eger de kafir bolganingda osha yoqqa keter eding deydi. Sen jaw jibered ekan ana esikti. Sosin berin istiydi solar ko'rsatdi. Sosin fa amma islaminta haza maqaduka. Al endi iman keltirgan ekansan sözüne qarangiz. Al endi iman keltirgan ekansan орнын мынау деп фаюфтаху лаху бабун илял жанна жаннатқа қарай есік ашылады дейді. Сонда ғана адамның түріне қараңыз, пайғамбарымыз сасам айтады. Фаюриду ан янхада дейді. Жаңағы адам ана жаннаттағы есікті жаннатқа қарай есік ашылып деген кезде періштені ұмытып ана есікті аттап кетейін деп отыр дейді. Ускун деп айтады екен. Періште. Тыныш тыныш басып ұйықта, ұйықта. Қияметке дейін ұйықта. Мынау сенің орның. Сөйтіп фаюсшаға фи қабрихи қабры жаңағы кеңейтіліп нұрланып сондай тағы да басқа рахаттар жасалады оған. Сонымен ұйықтап қалады екен болды. Сонымен жаңағы қабірден тұрғаннан кейін ғой алла тағала сұрайды ғой кәмілә бистум фил арды адада синин жердің бетінде қанша өмір сүрдіңдер деген кезде олар айтады қулу ләбисна яумен ау бағда яум бір күн ба жарты күн ба сондай сияқты дейді. Ал ұйқыдан кейін қараңыз адамның несі қалай өзгеріп кетеді. Ал кәпір адам болса дейді кәпір адамнан сұралады ғой араларыңа жіберілген адам кім дегенде ля әдри мен білмеймін кана насу якулуна шайан адамдар бір нәрсе айтатын соны айта салатынмын. Сонда жаңа періште айтады да мәдарайды білмепсің бүкіл өміріңде қанаш сонша өмір сүріп дым білмепсің. Бірақ ол біледі ғой, ол физик болған шығар, түсіндіңіз ба? Ол бір керемет елінің елеулісі болған шығар ол. Сонда періштенің бағасын қарасаңшы, түк білмеген екенсің. Уәмә тәләуда құранды да оқымапсың, уәмә хтәдәйта жолда да болмапсың. Қараңыздар, сосын үмітін жаңағы нету үшін алла тағаланың оған ешқандай әділетсіздік жасамағанын көрсету үшін есік ашылады екен жәннатқа қарай. Сосын айтады хаза кана маканука лау кунта аманта биллахи егер аллаға иман келтіргенде орның осы осылып болар еді ғой. Жабылды ғой, бітті. Жоқ мен саған қарақандай. Сосын жаңағы емтиханнан өтпегеннен кейін тозаққа қарай есікті ашады да міне сенің орның деп айтылады. Сонда тозақтағы жақтағы есік дау сенің орның дейді де жаңағы күржісі бар еді ғой қолында анау шоқпар сол шақпармен фаяқмағуху құмғатан дейді бір ғана қатты ұр жіберген кезде дейді ана сондай жаман дауыс шығады дейді ана жерден фаясмағуху күллу холқулла аллах тағаланың бүкіл жаратылысы жердің бетінде естиді илля сақалайни адамдар мен жындарды айтпағанда дейді ля самиған насу ля сұғиқу егер адам естісе адам мерт болады дейді бірден қасында. Кейде байқайсыз ғой ауылды жерлерде бір жылқы үркіп қалып өзінен өзі жаңағы енді малдың қасында жүрген адамдар көп біледі ондай нәрсені үркіп бір маған не болды деп жаңағы солар естиді сол нәрселерді адам мен жын естімейді да. Сонда осыны естіп отқан сахабаларды қарасаңыздар жаңа сахабалар намаздары бүтін тахаджудтері бар оразалары бар қаншама салиқалы амалдары бар. Сонда сол сахабалардың кейбіреуі айтқан екен я аллахтың елшісі мә ахадун якуму алейхи мәләкун фиядихи митрақун илля хубиля инда залика я аллахтың елшісі біздің ішімізде келгезгеніміз дейді жаңа қолында шоқпар ұстап тұрған періштені көрген кезде алысып кетпейміз ба дейді ақылымыздан адасып кетеміз ғой дейді біз. Сонда пайғамбарымыз сасам айтады аллах тағала осы сәттен андай нәрсені істейді дейді.
Ауызу биллахи минаш шайтанир раджим. Ибрахим сүрөсүндө аты айтат: "Инна Аллаха юсаббиту аллазина аману". Сүзсүз Аллах Таала иман келтиргендерди бекемдейди. Бил каули сабити. Жанагы имтиханда өтүп беретин кезде Раббим ким? Аллах. Динин не? Ислам. Араларыңа жиберилген адам ким? Мухаммед. Кайдан билдиң аны? Курандан окудум, иман келтирдим, растадым, мойындадым деген сөздөрдүн баарын батыл-батыл айтуу үчүн Алланы бекемдөө керек экен да. Сону Алла Таала иман келтиргендерди кабрде бекемдейди дейди. Сол кезде жаңағы кәдімгідей жауап беруге адам айтпаса, ана шоқпарды көрген кезде, ол ана періште деген нәрсе, өзі бір хадисте, сахих хадистерде айтқан, екеуі келген кезде асуадани дейді, азрақон, екеуі қара көк дейді, түсінің өзі қорқынышты, қап қара көк бөмбек дейді де екеуі де. Анау түрінің өзі, шоқпардың өзі келген кезде, аттары да өздерінің қорқынышты білесіздер. Мункар, накир деген, накир деген мысалы аяусыз деген сөз ол. Мункар деген таныс емес, бейтаныс деген сөз да болды. Олар жаңағы сұрақтардан емтиханда дұрыс жауап берсең, сол кезде ғана таниды. Ей, Алланың құлы екен ғой деп. Әйтпесе ол сұрақтан дұрыс өте алмай қалсаң, танымайды олар ешкімді. Міне, сол періштелердің қоятын сұрағының кезінде Алла Тағаланың бекемдеуі керек екен. Өте маңызды нәрсе. Сондықтан қабірде жаңағы Аллах Тағала өзі құлдарын бекемдейді. Жаңа аятты қайталап айтайық. Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Инна Аллаха юсаббиту Аллаху аллазина аману бил қаули сабити фил хаяти дунья ва фил ахира. Осы дүниеде де, яғни қабірде, вал ахира. Қабірден тұрып Алланың алдына барған кезде де ертең Алла өзі бекемдейді дейді оларды. Ал басқаларды жаңағы уайудиллаху золимин. Ал енді анау Алла Тағаланың хақысына әділетсіз болған адамдарды өлім сәтінде Алла Тағала адастырып жібереді дейді. Кім? Есінен адастырып, жаңағыдай білмеймін, а деген сөздер шығады дейді да, хадистерде келгендей. Уайафалуллаху маяша. Алла осылайша қалаған нәрсесін істейді дейді. Сондықтан мына өлім сәті әркімге белгілі нәрсе. Пайғамбарымыз салсырым осы ускуру хазимал ләззат, мына өлімді көп еске алыңдар, бүкіл ләззаттарды талқандайтын өлімді көп еске алыңдар дейді. Өлім деген нәрсе, құрметті бауырлар, бұл өлімді еске алу деген нәрсе сізді өзгертетін нәрсе ғой. Жаңағы мағыналар бәрі бір бірімен байланысып жатқан мағыналар. Алла Тағаланың бақылап тұрғанын сезу, өлімді еске алу, ахирет, ертең қалай болады жағдайым деген. Міне осы мағыналардан аяттар бізге әдемі-әдемі сөйлеп отыр. Сондықтан қабір туралы пайғамбарымыз сасырам ның амалын баяндайды сахабалар. Кана Расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллям иза фараға мин дафнил майити вақафа алейхи ва якулу дейді. Истағфиру ли ихваникум وسألوا له التثبيت وإنه الآن يسأل. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям қашан бір жаназаны жерлеп аяқтап болғаннан кейін орнынан түрегеліп сосын адамдарға айтатын дейді: "Ей адамдар, мына бауырларыңа кешірім сұраңдар қазір Алла Тағаладан. Бір, екіншіден, мына бауырларыңа Алла Тағаланың бекемдеуін сұраңдар. Өйткені сөзсіз бұл қазір сұралып отыр" дегенде. Сахабалардың өздері де, кейбір сахабалар мысалы өлейін деп жатқан сәтінде, менің қабірімнің басында жерлеп болғаннан кейін де бір түйені шалып, сол түйенің еті таралып кететіндей уақыт қасымда болыңдаршы деген. Мен сұрақ қойылып жатқанда сезіңші сендердің бауырмалықтарыңды дегенде. Қандай дәрежеде бұлар ұстанған бұл дінді. Кеттіңдерші, ана түйе сойылып, еті таралып кетпейтінше уақыт болыңдаршы менің қасымда деген. Сонда өзінің сұрақтың өзі сонша уақыт екенін білдіріп тұр ғой сахабалардың есінде. Бір түйе бауыздалып, сойылып, сол жерде еттері таратылып кететін уақыт бойы менің қабірдің басында отырыңдаршы, сұраңдаршы дегенде. Бекемдей көрші Раббым. Бұл оңай нәрсе емес. Құрметті жамағат, біз бұны осы қабірде біреуді жерлеген кезде осы нәрселерді істеу керекпіз біз. Бұл иманның көрінісі де оңай нәрсе емес ол. Бұл бекемдік сұрау деген мәселені пайғамбарымыз сұра деп жатқаннан кейін сұрау керекпіз де. Оған керек ол. Өйткені оның ешкімі жоқ. Ятпа ол мәйіті сәләсі.
Жаңа марқұмды қабіріне қарай апаратқан кезінде артынан ұшақ нәрсе ереді дейді. Міне. Ахлуху ва малуху ва амалуху. Әйел баласы, ата анасы, туысқандары деген мысал. Малы, сосын жаңағы амалы. Фаярджиғу иснани. Екеуі кері қайтады дейді. Олды екеуі тірі адам тірлігін істейді дегенде ғой. Олды. Сау бол. Сондай нәрсе де ол. Бірақ амал, ваябқа амалуху дейді. Амалы қасында қалады дейді. Сіз бе? Амалы қасында қалады. Бағанағы кітапқа жазылды ғой ол амал. Аяққа кіргізілді да ол. Күллі инсанин әнзамнаху, тойруху фи унухихи. Желкесіне бекітіп қоямыз дейді. Кітабын болды. Қиямет күні ашылған кітап күнде көреді деген мәселе. Міне осы қабірдің кезіндегі бекемдеу деген нәрсені сұрау керек бізді. Қабірдің кезіндегі оқиға, қабірдегі жағдай, нығметі, азабы, осының барлығы бұл хақ Аллах тағала ескерткен. Жалпы бәріміздің түбінде бара жатқан нәрсеміз осы ғой. Қазір біз жердің бетіндеміз, өмір сүріп жатырмыз. Қазір ана қабір жақ, қабірстанға барсақ, ол үсті тыныш болғанмен асты тыныш емес оның. Біз де сол тыныш емес жаққа кіреміз, біз білмейміз, қай амалмен кіреміз біз. Қаншама адамның етін жедік, қаншама өсек кетті, қаншама адамның аманатын айтып қойдық, қаншама кіріспейтін нәрсеге кірісіп қойдық, қаншама адамды ренжітіп қойдық деген нәрселер. Осының барлығы өзімізбен бірге кетіп баратқан секілді да қазір. Сондықтан осы нәрселерден Рамазанның соңғы күндерінде пайдаланып, әбден тазарып алуға тырысу керек біз мына жаман нәрселерден. Өйткені ол біздің істеген нәрсеміз ғой. Біздің істеп қойып отырған нәрсеміз. Сондықтан өлім сәтінде кешегі тақуалардың жаңағы несін сипаттайды Алла тағала өлім сәтін. Аллазина татаваффахумул малаикату тойибина йақулуна саламун алейкум. Періштелер олардың жандарын алып атқан кезде таптаза қып алады дейді жандарын. Тойибин қазір тойибин таптаза қып жандарын алады да айтады оларға саламун алейкум депті. Сәлем сендерге. Удхулул жанната. Егер жан, құрметті бауырлар, егер өлім сәтінде осылай істелсе, таза жан, сәлем, ассаламу алейкум деген сөз естілсе періштеден, бітті екен ғой. Ар жағы белгілі екен ғой. Түсіндіңіз ба? Өйткені ар жағын Алла тағала бірден айтып отыр ғой. Саламу алейкум деп айтады да, удхулул жанната бима кунтум тамалун. Жәннатқа кіріп кетіңдер істеген амалдарыңмен бірге. Қараңыз Алла тағала аятта қалай қосып отыр да. Сондықтан Осман радиаллаһу анху, Осман ибн Аффан жәннат пен тозақ туралы айтылса жылай қоймайды екен былай. Бірақ қабірдің басына барып, қабірдің басында тұрса бір адамды жерлеген кезде жылайды екен. Сол кезде жаңағы қасындағы серіктері сұрайды ғой, неге сіз қабірдің басында жылайсыз? Сонда айтады, бұл қабір дейді, иннаху манзилун мин жаңағы мәнәзилил ахира. Әуәлу мәнзилин мин мәнәзилил ахира. Бұл қабір дейді, ахиреттің баспалдақтары. Ахиретке баратын баспалдақтар бар ғой мынау. Сол баспалдақтардың әуелгісі ғой дейді. Фәмәннәжа минху. Кімде кім осы баспалдақта құтылса, фәмә бағдаху әйсәр. Бұдан кейінгі баспалдақтары жеңіл дейді. Мына жақтарда жеңіл болады дейді да. Уәмән ләм янжу минху. Ал кімде кім осы баспалдақта құтылмаса, фәмә бағдаху әшәдду минху. Бұдан кейінгі баспалдақтар өте қиын дейді. Ва инни самиъту расулаллахи саллаллаху алейхи ва саллям дейді. Мен естідім Алла хайырлысын айтқанын дейді. Мә раайту манзарын қат илля вал қабру афзау минху. Мен қаншама қорқынышты көріністерді көрдім деген екен пайғамбар сасам. Алла тағала маған неше түрлі қорқынышты көріністерді көрсетті, ескертілген нәрселерді. Солардың ішінде дейді, қабірден қорқыншысын, қабірден үрейлісін көрмеппін дейді. Мен сондықтан қабір, құрмет жамағат, ва мин вараихим барзахун. Мына әркім өлгеннен кейін оны күтіп тұрған нәрсе барзақ дейді. Мына пердені ақыретпен өлімнен кейін ақыретке дейін болатын жаңағы сәттің бәрін Алла тағала перделеп тастаған ғой бізден. Перделенген ғалам ғой.
Sana periştiler kazır perdelendir o bizden. Biz koyup durgun yok biz olardı. Dəl sol siyahtı bu barzak alemi perdelengen. Onu kazır biz barıp bir kabırdı kazıp atsak o körsetilmeydi bizge. Onu körgen adam mert buladı. İman olay kemeydi. İman körmeyi seni görek de. Bunun bərin körsetmeydi istiğen Allah Dağla. Bu jürükpen gana senetin nersi de. Jürükpen isteletin nersi. Allah Dağla osulay kalağın. Sosun na kapırlardın çağdayına мысалы айтайық, мұнафықтардың жағдайына өлім келіп қалған кезде Алла Тағала баяндайды. Мүминун сүресінде мысалы кәпірлердің жағдайын баяндайды. Хатта изаджа ахадукумул мауту, егер олардың біреулеріне өлім келсе дейді. Қола роббир джаун, ол айтады дейді, Раббым мені кері қайтаршы деп. Кері қайтаршы мені. Лағалли ахмал салихан, мүмкін мен салиқалы амал істермін. Фима таракту. На жоғалтып алған дүниемде. Сонда Алла Тағала айтады екен оған: "Кәлла, әсте рұқсат берілмейді саған. Иннаха калиматун." Мына сенің сөйлеп отқан нәрсе, бұл бір сөз ғана ғой дейді ол. Бір сөз ғана ғой деген сөз, мен ол сөзді тыңдамаймын дейді екен Алла Тағала. "Ва анта қаулуха ва хуа қаулуха." Асын ол сөзді айтушы бір ғана адамсың. Сені де тыңдамаймын дейді екен де мен. Қазір. Өткен сен дүниеде тыңдаған жоқсың мені. Мен не үшін тыңдаймын сені қазір? Міне осындай аяттарды оқыған кезде біз кейде ойлаймыз, бұндай сәт тек қана сол кәпірлерге байланысты, сондайларға байланысты екен ғой деп. Енді қараңыз, мұнафықтар деген сүреде, мүминлер деген сүреде кәпірдің өлімі туралы айтылса, мұнафықтар деген сүреде мүминнің өлімі туралы айтылады. Көрдіңіз бе? Өйткені мұнафықтар сүресін оқып отқан кезде біз ойымыз тек мұнафықтарды жек көруге бүйтіп, бұл солар ғой, сондайлар ғой деп ойлап кетуіміз мүмкін ғой. Сол кезде Алла Тағала айтады, сен де мынандай өліммен өліп қалуың мүмкінсің дейді бізге. Қандай өліммен я Раббымыз? Былай бастайық дейді тақырыпты. Жалпы сен мені мойындайсың жақсы, бірақ сен малды сүйесің. Сен дүниені сүйгеннен кейін сен бұзылам деп бұзылмайсың дейді. Дүниені сүйген адам қаласа да қаламаса да жүрегінде күншілдік, түсіндіңіз ба, күндеу сараңдық өзі магнит сияқты келеді дейді ол. Сен оны бүйтіп сұрамайсың дейді. Оны дүниені сүйген кезде өзі ақ келеді дейді саған. Жаңағы сипаттардың бәрі сенде пайда болады дейді. Сөйтіп сен менен ажырап қаласың дейді. Соны айтып жатыр да: "Я айюхаллазина аману", мен жақсылап тыңдайық, ей иман келтіргендер, "Ла тулхикум", сендерді алаңдатып кетпесін, "амвалукум", малдарың, мал дүниелерің, "ва ла ауладукум", ана бала шағаларың. Қараңыздар, отбасым, отбасымды асыраймын, отбасымды асыраймын деген әңгімеге кіріп кетіп жүрмеңдер. Сендерден қаншама салиқалы адам өткен, оларда сендердікінен көп бала болған, олар ешқайсысы алаңдатпаған, оларды бағып та үлгерген, алланың да хақсын беріп үлгерген. Соқта осы екі нәрсе, мал дүниелерің мен балаларым деген нәрсені қойыңдар дейді. Ондай нәрсені айтуға ұят дейді ол. Жәннатты қалаған адамдар үшін алланы еске алудан алаңдатып кетпесін. Азикрилла. Ал егер алаңдатып қойса ше, егер де кім сендерден осылай істесе, онда өмірлерің заяға кетті дейді. Кәпірсіңдер деп айтпай қояйын дейді, хосирун деп айтамын дейді, ұтылдыңдар деп айтамын дейді, тақырға отырдыңдар дейді нақты. Сонда айтады Алла Тағала, анфиқу мимма разақнакум, қазірден бастап жұмсаңа бастаңдар. Қараңыздар, қазірден бастап біз берген ризықтан жұмсаңдар. Ол біз берген ризық дегенде, негізі сіз кеше еңбек етіп шаршап тауысып жатқан теріңіз бар ғой, Алла Тағала жақындатпайды ол жерге, мен берген ризықтан дейді. Өйткені сәттілікті кім берген сізге? Кім берді оны? Сол мен берген ризықтан жұмсаңдар, сендердің біреулеріңе өлім келмей тұрып дейді. Бізге айтып жатыр мүминдерге. Ванфиху мимма разақнакум мин қабли ан яатиякум та ахадакумул маут. Сендердің біреулеріңе өлім келіп қалып, сөйтіп жан жанаға на бағанаға кеп алқынға келген кезде мынандай сөз айтып жүрмеңдер дейді маған. Робби, Раббым, лаула ахартани иля әжәлин қориб,
тағы кішкене мерзім бере тұрмадың ба Раббым? Қараңыз, біз осындай сөзді айтып кетуіміз мүмкін екен. Тағы кішкене мерзім бере тұрмадың ба? Бағанағы кісілер, Раббым мен дүниеге қайтаршы, салиқалы амал істейін, намаз оқиын, не берейін деп тұр ғой енді олар. Олар, біз білмедік бұл нәрсені, соны істейікші дегендей нәрсе қылса, сен мұтып кетіппін, тағы кішкене кешіктіре тұрсаң Раббым еді. İlâ acelin qoribin fe assoddaqa. Qarınızdır sözü qanday. Müslümandan şıqatın söz ölüm sətinde. Sadaqanı ökürtüp tırp bereyin. Sel keşiktirgeninde qoy sadaqanı ökürtüp berip istar edim men. Al kazır kim kederge jasap tır. Ökürtüp berip istar odan. Kim? Ölüm kelmeydir. Al ölüm kelgen kezde, sol sözde aytkan kezde, Allah Tağalanın aldındağı temir tertip özgereme biz üçün? Özgermeydi mümin bolsaq da. Vakum minas solihin bir keremet salihallardan bolar edin deyip aytıp jürme deydi. Eskinde bolsun, mümin bolsan da sen la yuakhirallahu nefsen. Allah'ın kasındağı tertip temirdi. Allah Taala hiçbir canda keşiktirmeydi. İza caa ajaluha, eğer ajala jetse deydi. Allahu khabirun bima ta'malun. Sonuqtan bunu ne üçin aittirim? Osı ayattan keyin ne istiyisindir? Men sendердин amaldarın jaylı xabardarmın deydi. Mine qaytadan baqılaw alıp keldi. Osı ayattın özi negizi jüregimiz najaq Allah'a qara jaqın bolsa, hürmetli bawırlar, mına Qur'an men dost bolsa, osı ölüm turalı ayat aytılğan kезде ölümge barıp kelgenmen birdey bolat eken qoy müminge. Mümin Qur'anın qasında eken qoy. Мысалы Хасан ар-Басри бір әдемі сөз айтады, сол сөзімізбен аяқтайық. На. Мен арода ан юкаллимахуллаху фа алейхи бил Құрани, ва мен арода ан юкаллималлаха фа алейхи бис-салати. Кімде кім Алла Тағаланың өзімен сөйлесуін қаласа дейді. Қараңыз. Яғни ей мүмин бауырым, егер де сіз Алла Тағаланың сізбен сөйлесуін қаласаңыз, онда Құраннан басқа жолым жоқ дейді. Құранды оқудан басқа. Яғни Құранды оқыған кезде Алла Тағала сізбен сөйлесіп отыр ғой. Алланың сөзі ғой. Асосын сіз жауап беріп жатасыз Аллаға. Мысалы жаңдай тозақ туралы нәрсе айтылып келе жатса, Раббым тозақтан сақтай көр. Көрдіңіз бе? Ол тозақ туралы айтты. Сізді не кетіп отыр? Раббым тозақтан сақташы мені, сіз сөйлесіп отырсыз. Кімде кім Раббысы онымен сөйлесуін қаласа, онда Құранмен Құран оқысын дейді. Ал кімде кім өзі бастап сөйлескісі келсе дейді Алла Тағаламен, Раббысымен, онда намазға кіріп кетсін дейді. Міне осындай екі нәрсе, осы соңғы күндерімізде осы екі амал біраз осыған еңбек етейік құрметті бауырлар иншалла. Жалпы уақыттарыңызды енді Ey Allah Tağalam sen peksin, sen mahtaulasın, senin isimin berekeli, senin dağın jağarı, senin özge tanır yok. Ey Allah Tağalam, Peygamberimiz sorağan dualarımen sorayımız. Allahumma aksim lana min khushiyatika ma tahulu baynana ve bayna ma'siyatik. Ey Allah Tağalam, bizge özünden korka bir kasiyetinden sonday bir ulus birşi, sol ulus yetkilikte olsunşi, bizben künanın arasına bögüp turatın Rabbim. Ve min taqatika. Мәтубәлігуна бихи жәннәтәк. Я Аллах Тағалам, бізге өзіңе бойысынудан сондай бір үлес берші, сол үлесің жеткілікті болсыншы, сол арқылы бізді жәннәтқа кіргізуіңе. Уамин әл-яқини, мәтухайюну бихи алейна масаиба дүния. Я Аллах Тағалам, сондай ақ бізге мына иманымызды шәксіз иман қылшы, мына дүниеде болатқан әртүрлі ауыртпалықтарды оңай көтеретіндей болайықшы Раббым. Уаматтиғна биасмағина ва абсарина ва қуатина абадан ма ахиятина. Я Аллах Тағала, мына өзің берген көру мүшелері, есту мүшелері, сондай ақ әл қуаттарымызды бізге тірі болғанға дейін тек өзің риза болатын жолда пайдалануымызды нәсіп етші. Уажал хул вариса минна. Аллахым, осыны кейінгі ұрпақтарымызға да мұра қылшы осы нәрсені. Уала тажал сар уажал сарана ала ман заламана. Сондай ақ кімде кім біздердің хақыларымызға зиян жасаған болса, я Раббым, біз оларға кек сақтамаймыз сен үшін. Бірақ сен бізге бір жамандық қалаған болсаң, сол кегімізді солар арқылы алып берші. Аллахым, вансурна аля мен золамана ва адана. Аллахым, бізге кім дұшпан болса, соларға қарсы жәрдем берші.
Vela tajal musibetine fi dinine. Ya Rabbim, ауырпалықтардың ең үлкені мына дінімізді ұстай алмай кету ауырпалығы, сол ауырпалықтан сақташы бізді баршамызды. Vela tajal dunya akbar hammina vela mablagh ilmina. Ya Rabbimiz, уайымыздың жеткен жері осы дүние болып кетпесінші. Аллахым, біліміздің жеткен жері осы дүние болып құрып кетпекші дүниеде. Vela tusallit alayna man la yarhamuna. Сонда ya Rabbim, sultanımızı bizge rahimdi kılsa. Ya Allah Ta'alam, tohir kulubana minen nifak. Osa Ramazan ayında, osunday sonu günlerinde sıraytınımız. Rabbimiz cülübümüzde yüküzlükten tazarça. Ve alsinatina minel kazibi. Tildirimizde ötürükten tazarça. Ve ağmalana minel riya. Amaldarımızda köz boyoşluktan tazarta görşü. Ve ağyunana minel hiyana. Sonday közlerimizde kıyanattan saxtay görşü. Allah'ım, Rabbana, Rabbimiz, amanna. Biz iman keltirdik. Fakhfir lana, kişire görüşü bizde. Varhamna, rahmına bölü görüşü. Ve ente khayru rahimin. Ve takabbal minna, kama tetakabbalu min ibadike s-salihin. Ve sallillahumma ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bir rahmetike, ya erhamer rahimin.